Қайырлы күн, қадірлі жерлестер, құрметті кездесуге қатысушылар. Добрый день, дорогие земляки, уважаемые участники данной встречи. Мемлекет басшыларының қолдауының, мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асыруының нәтижесінде биліктің, халықтың алдындағы әлеуметтік міндеттемелері өткен жылы толығыменен орындалды. Біздің кәсіпорындардың, кәсіпкерлердің, шаруалардың қиындыққа, дағдарысқа, індетке қарамастан жасаған жұмыстарының нәтижесінде 2020 жылы өңірдің ішкі өнімі былтырғы жылменен салыстырғанда 2,2%-ға өсті. Өздеріңіз мына кеседен көріп отқандай барлық әлеуметтік экономикалық көрсеткіштер өткен жылменен салыстырғанда жоғары, республиканың көрсеткіштерінен төмен емес. Біз үшін ең негізгісі экономиканы дамыту үшін өндірісті дамытуымыз керек. Жалпы өткен жылы кәсіпорындардың шығарған өнімі 0,5 триллион теңгені құрады. Келесі біздің салаларымыздың біреуі ол енді ауыл шаруашылығы. Өткен жылғыменен салыстырғанда 5,3%-ға асты. Былтырғы жылы бізде жаңа экономиканың саласы пайда болды. Ол мынау фармация саласы. Қазіргі індетке байланысты бізде 3 фармация өнімдерін шығаратын кәсіпорын жұмыс істеп жатыр. Олардың өткен жылғы шығарған өнімдері 2019 жылменен салыстырғанда 1,5%-ге өсті. Енді біздің міндетіміз осы қарқынды сақтап, биылғы жылы ең кем дегенде 2,6 миллиард фармация өнімдерін шығару. Сіздер енді баспасөзден жақсы білесіздер, мемлекет басшыларының тапсырмасына сәйкес індетті тезірек тоқтату үшін біздің өңірде Отар елді мекенінде осы биофарм заводы салынып жатыр. Оған мемлекеттік бюджеттен қосымша 8 миллиардтай қаржы бөлінген. Жоспар бойынша ол биылғы жылы біту керек. Мынау апрель айында ең бірінші 50 мың дозалық вакцина шығарыла бастайды. Жалпы бұл заводтың қуаттылығы 30 миллионнан 60 миллионға дейін доза шығару. Ол негізінен ол жерде сол ғылыми зерттеу институтының қызметкерлері жұмыс жасайды. Соларға жағдай жасау үшін үкіметтің қолдауы мен тапсырмасына сәйкес біз қазір 60 пәтерлі бір тұрғын үйдің құрылысын аяқтап жатырмыз. Июнь айына дейін тағы қосымша 2 60 пәтерлік үйлердің құрылысы бітеді, яғни 180 пәтерлік. Оған қосымша сол жердегі қызметкерлерге жағдай жасау үшін мынау спортпенен, өнерменен айланысуға орнында сондай бір кешен салынатын болады. Келесі айтатын мәселе ол шағын және орта бизнес. Сіздер білесіздер, елбасының егемендік алған күннен бастап ең негізгі берген тапсырмаларының біреуі Қазақстанда шағын және орта бизнесті дамыту. Яғни осы салада жұмыс істейтін қазақстандықтардың санын ең кем дегенде 30%-ға жеткізу. Былтырғы жылы ол тапсырма 22%-ға жетті. Жалпы біздің өңірде қазіргі таңда 70 мың осы шағын және орта бизнеспен айналысатын бірлік бар. Онда 126 мыңға жуық азаматтар жұмыс жасайды. Шығарылған өнім 0,5 триллион. Ендігі біздің мақсатымыз соны енді ары қарай дамыту. Осы биылғы жылы осы салада істейтін жамбылдықтардың санын ең кем дегенде 23%-ға жеткізу. Осыған сәйкес біз мемлекеттің қолдауын, әсіресе мынау қарапайым экономиканы дамыту, жол картасы бизнесті дамытуды пайдалануымыз керек. Келесі бір біздің экономиканы дамытудағы рычагымыз ол мынау әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация. Осы корпорация қазіргі таңда 2000-нан астам біздің нысандарменен жұмыс жасайды. Тек қана былтырғы жылдың өзінде 13 миллиардтан астам теңгеге осы біздің кәсіпорындарға, шаруашылықтарға көмек жасады. 15 мыңдай адам осы корпорацияның
көмегіне ие болды. Енді бұл корпорациядағы негізгі бір мақсаттарының біреуі мына бағаға байланысты құрылған тұрақтандыру қорының жұмысын ары қарай дамыту, яғни әсіресе мынау қолдауды көмекті қажет ететін көпбалалы аз қамтылған отбасыларға арзан бағаменен азық-түлікті сатып алуды қамтамасыз ету. Сіздер енді баспасөзден білесіздер, біз енді 15 әлеуметтік дүкен ашуымыз керек. Қазіргі таңда оның 13-і ашылды. Енді бұл жұмысты біз биылғы жылы жалғастыратын боламыз. Ол жерде 19 әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлары болады. Олардың бағасы 15-20% төмен болады. И ол жердегі жұмыс істейтіндер де осы мынау аз қамтылған көпбалалы отбасының мүшелері. Ең негізгісі бұл жерде біз енді бағаға қадағалап қарауымыз керек. Ауыл шаруашылығындағы үлкен мәселелердің біреуі осы мынау ауыл шаруашылығын диверсификация жасау, яғни қазіргі мынау дағдарысқа байланысты қандай өнімдерге сұраныс бар, олардың бағалары қалай. Мысалы, біз биыл бірінші рет 980 гектар жерге рапс ектік. Ендігі ары қарай біздің енді мақсатымыз мынау көкөністі, бақшаны дамыту. Сіздер жақсы білесіздер, біздің өңірдің өзінің бұрыннан тарихи қалыптасқан шығаратын өнімдері бар. Тек қана Қазақстанда емес, бұрын одаққа әйгілі болған ол біздің мынау алмамыз, картобымыз, пиязымыз, мынау чесногымыз. Соған енді біз енді көңіл бөліп қосымша қазіргі мынау сұранысқа керек өнімдерді шығаруымыз керек. Жаңа рапсқа қосымша сояны көбейтуіміз керек, сафлорды көбейтуіміз керек. Одан кейінгі біздің енді тағы бір көңіл отқан саламыздың біреуі ол мынау бал. Сіздер жақсы білесіздер, меркенің балының қандай сұраныс қияны болған. Біз енді қазір осы балшыларға үлкен олардың анау балдың ұяларына байланысты қанша болады, оларға өзіміздің жергілікті бюджеттен субсидия төлейміз. Былтыр біз 1200 тонна бал шығардық, енді соны биылғы жыл ең кем дегенде 1,5 тоннаға жеткізуіміз керек. Келесі бір дамытатын сала ол балық шаруашылығы. Сіздер білесіздер, біздің өңір таулы аймақ болып есептелінеді. Біздің өңірде сол таудан 22 өзен ағады, яғни мынау көрші облыстар сияқты сол өзендерде форель балықтарын өсіруге болады. Біз қазір мынау Алматының ғылыми зерттеу институтымен жұмыс жасадық. Қазір енді сол 22 таулы өзендерді кәсіпкерлерге беріп, біріншіден сол жерде форель балығын аулау, екіншіден сол өзендерде адамдардың демалатын орындарын ұйымдастыру. Мынау енді біріншісі мынау біздің Қордай ауданының Сортөбе ауылында бар, одан кейін мынау Жамбыл ауылында ауданында, енді соны ары қарай біз енді мақсатымыз ары қарай дамытуымыз керек. Әрине, ауыл шаруашылығы үшін ең үлкен мәселенің біреуі ол мынау суармалы жерлер, и одан кейін жерлерді тиімді пайдалану. Мына кеседен өздеріңіз көріп отырсыздар, былтырғы жылы қаншама гектар пайдаланбайтқан жерлерді біздің іске қосқанымыз. Енді біз осы жұмысты ары қарай жалғастырамыз. Біз енді мониторинг жүргізіп жатырмыз, мынау космос арқылы қанша пайдаланбай жатқан жерлер. Енді біз жылына ең кем дегенде 50-60 мың гектар жерді іске қосуымыз керек. Одан кейінгі мақсат суармалы жерлерді көбейту. Совет одағының кезінде Жамбыл облысында 210 мың гектар суармалы жер болған, ол потенциал қазір де бар. Қазіргі таңда біз 172 мың гектар суармалы жерді пайдаланып отырмыз. Былтыр 55 мың гектар қостық, биыл да ең кем дегенде сол 50 мың суармалы гектар жерді қосуымыз керек. Ол үшін біз қазір өңіріміздің су балансын жасап жатырмыз. Ондағы мақсатымыз өңірдегі жердің астындағы, жердің үстіндегі суларды тиімді пайдалану. Яғни жаңағы айтқан ғылыми зерттеу институтымен бірге біздің өңірде қанша скважина болған, ол скважиналар қазір жұмыс істей ма, істемей ма, сол скважиналардың астында қанша судың қоры бар, оны қалай пайдалануға болады, соның нәтижесінде қаншама суармалы жер пайдалы болады деген. Келесі ауыл шаруашылығындағы бір үлкен мәселенің біреуі ол әрине біз ауыл шаруашылығының өнімділігін көбейтуіміз керек. Ол үшін біріншіден жерді тиімді пайдалану керек, жаңа айтқандай. Екіншіден тұқым мәселесі.
Biz bultırdan beri bu meseleni kolga alıp atırmız. Negizinen elita birinci, ikinci reprodukciyanı sebu kerek. Төртінші, бесінші репродукция деген тоқтату керек. Ол енді алдын ала жоспарлы түрде өнімді азалу. Келесі мәселе мынау тыңайтқышты пайдалану. Сіздер білесіздер, мемлекет тыңайтқыштың 50%-ын тегін береді, ал қалған 50%-ын ертең күзде егін жинағанда төлеуге болады. Біз енді қазір барлық шаруа қожалықтарымен осы тыңайтқышты пайдалану жөнінде жұмыс жасап жатырмыз. Келесі мәселенің бірі ол техника. Сіздер жақсы білесіздер. Біздегі бар техниканың 70%-ы 30-40 жыл болған техникалар. Біз былтыр енді бастадық. Мына жаңа айтқан біздің СПК Тараз былтыр 100-ге жақын техниканы ауыстырды. Біз мынау Қазақстандағы Сарыарқа Автопром компаниясымен жұмыс істеп жатырмыз. Ескі тракторларды оларға береміз. Анау первоначальный взнос есебінде. И одан кейін 5 жылға олармен лизингке тұрамыз. И содан кейін олардың шығарып атқан техникасын аламыз. Келесі біз осы компаниямен біріккен кәсіпорын құрдық. Ондағы мақсатымыз біз енді қазіргі таңда өкінішке орай біздің Жамбыл өңірінде бірде-бір ауыл шаруашылық детальдары шығарылмайды. Ал мен әрі-әрі айтам, хотя бы тырманы шығаруға болады, басқаны қойған кезде. Біз қазір енді сол енді жұмысты бастаймыз. Дәл осындай жұмыс енді мал шаруашылығында да жүргізіледі. Біз малға жайылымдарды шабындықтарды көбейтуіміз керек. Ол үшін мынау орман қорының пайдаланбай жатқан жерлерін біз енді пайдалануымыз керек. Былтыр енді ол жұмыс басталды, биыл ары қарай жалғасын табады. Сіздер білесіздер, 2019 жылы бұрынғы біздің облыстың әкімі Асқар Есебекұлының бастауыменен біздің өңірде республикада бірінші болып мына ауылда тұратын халықтың табысын көбейту жөнінде пилоттық жобаға басталған болатын. Былтыр енді оның бірінші этапы аяқталды. Жалпы енді көрсеткіштері жаман емес. Ең негізгісі сол ауылда 11 ауылда тұратын тұрғындардың табысының көбеюі. Екінші көжердегі жұмыссыздардың өзін-өзін қамтындардың санының азаюы. Ең бір үлкен мәселе ол әрине жерді тиімді пайдалану. Оның ішінде өзінің үйінің іргесіндегі. Біз қазір енді өкіметпенен жұмыс жасап жатырмыз. Осы жобаны ары қарай жалғастыру жөнінен біз білеміз, біздің ауылда тұратын жерлестерімізден көптеген ұсыныстар түсіп жатыр. Осы пилотқа енген ауылдардың санын көбейтсек деп, қазір біз енді өкіметпенен келістік. Қазір тиісті министрліктердің өкілдері келіп, сол пилоттық жоба болған ауылдарды барып зерттейді. Одан кейін бұл мәселені біз өкіметтің отырысына шығаратын боламыз. Келесі бір мәселе мынау ирригациялық жүйелерді ары қарай жандандыру жөнінен. Сіздер енді жақсы білесіздер, біздің өңірде осы жалпы ирригация саласын қалай дамыған. Сондықтан біз мынау арықтарды, каналдарды, латоктарды тазалау, жөндеу жұмыстарын ары қарай жалғастырдық. Бізде енді мынау 2019 жылы мехотряд құрылған. Ол да сол жаңа айтқан Асқар Есебекұлының бастауымен өте дұрыс. Біз енді ол жұмысты ары қарай жалғастырамыз. Өздеріңіз мына кеседен көріп отырсыздар, қанша қаржының жұмсалғанын, қаншама каналдардың жөнделгенін. Осыған байланысты әсіресе мынау Тараз қаласында қазір 8 канал, 2 дренаж бар. Былтырғы жылы біз соларды тазалау жұмыстарын бастадық. 280 миллион қаржы бөлінді. Бізде 51 шақырым Таразда латок бар. Соның былтыр 21 шақырымын жөндедік. Оған 300 миллионнан астам қаржы бөлінді. Енді біз енді ол жұмысты ары қарай жалғастырамыз. Біздің мақсатымыз сол каналдарды, арықтарды, латоктарды жөндеу арқылы жаңағы айтылған суармалы жерлерді көбейту. Мынау Тараз қаласындағы ауа райын жақсарту. Одан кейін мынау ағаштарды, гүлдерді, көктерді суару. Ең үлкен мәселенің біреуі ол әрине мынау тұрғын үй. Мемлекет басшысының берген тапсырмасын білесіздер, әрбір қазақстандыққа қолайлы өмір сүру жағдайын жасауымыз керек деген. Президент Қасым-Жомарт Кемелевич дал поручение, чтобы мы обеспечили достойную жизнь каждому казахстанцу. Это в первую очередь зависит от жилья. И вот как вы видите из этой таблицы, в прошлом году было введено жилье на 617 тысяч квадратных метров. Мы перед собой поставили задачу эту цифру довести в этом году минимум до 700 тысяч.
прошлом году льготное жилье получили 880 граждан нашей области. В этом году мы их должны довести минимум до 1000. Мы знаем, у нас около 32 тысяч наших земляков стоят в очереди для получения квартир. Конечно, это вот то, что мы в прошлом году дали 2446 квартир, это маловато. Мы должны искать какие-то дополнительные источники. То есть мы должны сюда привлекать наших компаний, предприятий, наших бизнесменов. Мы их обеспечиваем земельным участком, соответствующей инфраструктурой и дальше. То есть мы эту работу будем продолжать. И мы одними из первых в Казахстане возродили то, что делали наши деды. Это асар. Енді білесіздер, былтыр енді асар менен біз 98 үй салдық. Оны біз енді арғарай жалғастырамыз. Асардың енді қандай пайдасы бар екенін өздеріңіз жақсы білесіздер. Следующее, что касается автомобильных дорог. В прошлом году мы впервые отремонтировали, построили протяженностью 1300 километров дороги. Это благодаря, опять же, государственной поддержке, государственных программ. Эту работу мы продолжим. Конечно, может быть, мы в этом году там 1300, может, не сделаем, но постараемся минимум 1000. Сейчас мы работаем с правительством по отношению выделения дополнительных денег. И, конечно, здесь тоже надо применять новую технологию. Такая технология есть, где применяется повторно тот асфальт или тот щебенка, который есть. Во-первых, экономия средств, во-вторых, экономия времени. Быстрее можно построить дорогу или отремонтировать эти дороги. Вы знаете, что в прошлом году мы специально ввели проект для того, чтобы у нас все было прозрачно. То есть в нашем общественном транспорте электронное билетирование в целом идет неплохо. Я думаю, что в первом квартале мы должны завершить. Наша задача 100% наших жителей, которые ездят на этих автобусах, пользовались услугами этого электронного билетирования. Мы часто от граждан нашего города получаем жалобы, заявления по социальным линиям и так далее по отношению к состоянию этих автобусов. В прошлом году мы планировали купить от этого Сарарха автопром 100 автобусов. Не получилось, но мы это сделали специально, чтобы посмотреть результаты этого электронного билетирования. В этом году мы запланировали и купим не менее новых 100 автобусов. Келесі мәселе, мынау халықты ауызсуменен, газбенен қамтамасыз ету. Бұл жөнінде де біздің жалпы көрсеткіштеріміз жаман емес. Ауызсумен де, газбен де қамтамасыз ету былтыр 82% құрады. Ендігі біздің негізгі мақсатымыз мынау биылғы жылы ауызсумен қамтамасыз етуді 88%, газбенен қамтамасыз етуді 85%-ға жеткізуіміз керек. Біз былтыр бірінші рет деп айтуға болады, 45 елді мекенге газ бердік. Әсіресе мынау Қордай өңірінде, тек қана бір Қордай ауданында 22 елді мекен газбенен қамтамасыз етілді. Ендігі мақсат осы жұмысты біз енді арман қарай жалғастыруымыз керек. Келесі бір нәрсе ол мынау альтернативный источник энергии. То есть мынау желді, суды, күнді пайдалану. Қазіргі таңда солардың көмегімен біз 318 мегаватт электр энергиясын аламыз. Біз енді биыл өзімізге ол Қазақстанның шығарып атқан энергиясының 20%. Біз Қазақстанда алдын қатардағы өңірдің біреуіміз. Ендігі биылғы мақсат соны 389 мегаваттқа жеткізу. А жалпы 3 жылда 610 мегаваттқа жеткізуіміз керек. Оған біздің енді барлық жобаларымыз бар, ақша салатын инвесторлар бар. Жұмысты енді арман қарай жалғастыруымыз керек. Келесі мәселе, негізген біздің міндеттеріміздің біреуі мемлекет басшыларының берген тапсырмасы ол халықты жұмыспенен қамтамасыз ету. Енді бұл салада былтырғы жылы қандай мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асқанын жақсы білесіздер. Әсіресе мынау жол картасы жұмыспен қамту, жол картасы бизнесті дамыту, нұрлы жер, нұрлы жол, тағы басқа. Осы бағдарламалар менен 77 мыңға жуық жамбылдықтар
соған қатысты, әсіресе мынау еңбек бағдарламасы мен жалпы біз өткен жылы 42 мың жұмыс орнын аштық. Соның ішінде 21 мың жұмыс орны тұрақты жұмыс орындары. Біздің енді негізгі мақсатымыз осы жұмыстарды қарай жалғастыру. Табысты көбейтудің арқасында біз атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасылардың санын азайтуымыз керек. Былтыр оны біз 69 мыңға дейін азайттық. Ендігі мақсат биылғы жылы ең кем дегенде оны 65 мыңға дейін. Ол үшін жаңа айтқандай оларды жұмыс орындарымен сақтау. Ну, білім саласында енді негізгі біздің міндетіміз әрине білімнің сапасын арттыру. Мынау біздің колледждерді, жоғарғы оқу орындарын бітіргендердің жұмысқа орналасуын қамтамасыз ету. Енді індетке байланысты сіздер білесіздер, былтырдан бері мынау оқу методикасының өзгергенін. Қазіргі таңда мынау қашықтан біздің 49% балдарымыз оқып жатыр, 51% балдар бұрынғы дәстүрлі форматта оқып жатыр. Былтыр біз 22 нысанның құрылысын жүргіздік, оның ішінде 13-і пайдалануға берілді, қалғандары биыл пайдалануға беріледі. Биыл біз қосымша ең кем дегенде 11 білім нысандарында күрделі жөндеу жұмыстарын, 11 жаңа құрылыстарды бастаймыз. Мемлекет басшысының берген тапсырмасы барлық мектептердің әжетханаларын ішке кіргізу, анау видео бақылауменен қамтамасыз ету, ол былтырғы жылы толығыменен орындалды. Ендігі неміз енді ары қарай осы жұмысты жалғастыруымыз керек. Мамандарменен қамтамасыз ету жөнінен былтыр бізде 497 жас маман болды. Қазіргі таңда білім саласын мамандармен қамтамасыз ету жөнінен ешқандай мәселе жоқ. Ең үлкен мәселе саланың бірі ол әрине денсаулық сақтау саласы. Әсіресе мындай індет кезінде біз енді жалпы 11 миллиардтай ақшаны осы індетке байланысты өткізілген шараларға жұмсадық. Ол біріншіден мынау дәрі-дәрмек алу, екіншіден керекті құрал сайман жабдық көлік алу. Енді былтырғы жағдайдың қалай болғанын білесіздер, сол жіберген кемшіліктер менен олқылықтардың барлығын талдап өкіметтің көмегінің нәтижесінде қазіргі таңда бізде 2 айлық дәрі-дәрмектің запасы бар. Егер мынау науқастардың саны көбейетін болса, онда бізде қосымша 4300 төсек ұйымдастыруға болады. Сіздер енді баспасөзден білесіздер, Тұрар Рысқұлов ауданында біз 200 орындық бұрынғы анау туберкулезный больницаны инфекционный больница жасадық. Тараз қаласында 180 орындық бұрынғы анау роддомды, онда инфекционный не аурухана жасадық. Қазір енді үлкен бір енді өсім жоқ. Ну, күніне бір 10-15 науқастан бар. Енді біз енді жұмыстарға қарай жалғастыруымыз керек. Бұл жердегі үлкен мәселенің біреу әрине мамандар. Қазіргі таңда өкінішке орай 257 бізде дәрігерлер жетіспейді. Былтыр біз 183 жас мамандарды алдық. Осы дәрігерлерменен қамтамасыз ету үшін біз Алматының медициналық университетіменен келісім шартқа тұрдық. Сол университеттің филиалын Тараз қаласында былтыр аштық. Енді сол Алматыда оқып атқан 4-ші, 5-ші, 6-ші курстағы студенттердің резидентурасын осы Таразда анау біздің медколледжбенен екінші қалалық аурухананың базасында өткізетін боламыз. Келесі мынау спортқа байланысты былтыр біз 13 нысанның 92 спорт алаңдарының құрылыстарын бітірдік. Ең үлкен нәтиже ол осы мынау Бұқара халықтың спортпен қамтамасыз етуінің үлесін 32%-ға жеткіздік. Енді биылғы жылғы мақсат соны ең кем дегенде 35%-ға жеткізуіміз керек. Жастардың жұмыстары мынау әсіресе мынау ерікті топтардың санын көбейту, қамқор әулеті жастары бағдарламасын былтырғы жылы біз 5 жылға қабылдадық. Оған бөлінген қаржы бар. Ол жұмысты біз енді ары қарай жалғастыратын боламыз. Дәл осындай жұмыстар мынау мәдениет, туризм саласында да жүргізілді. Биылғы жылғы біздің ең негізгі осы салалардағы жұмысымыз ол мына тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы. Мемлекет басшысының берген тапсырмасы бар. Біз тиісті іс-шараларды қабылдадық, оны бекіттік. Енді соған біз жұмыс жасауымыз керек. Цифрландыруға байланысты қазіргі ең үлкен біздің міндетіміз мына байланыспенен барлық елді мекендерді қамтамасыз ету, одан кейін интернет жүйесін енгізу, сосын оның жылдамдығы. Қазір біз енді тиісті министрлікпенен жұмыс жасап жатырмыз. Осы бірыңғай қызмет жасау үшін біз мына өздеріңіз көріп отқандай 109 бірыңғайлық диспетчерлік қызметті
ендірдік, енді арман қарай жұмыс жасаймыз. Геопортал бізде болмаған, оны да биыл осы 1-90-да іске қосатын боламыз. И соңғы айтайын дегенім, ол әрине, мынау біз билік халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз етуіміз керек. Яғни біздің жамбылдықтар тиіштіктау керек, қорықпай жұмысқа, балдары мектепке, балабақшаға бару керек. Ол үшін біз енді елде тұрақтылықты, бірлікті сақтауымыз керек. Одан кейін біздің правоқорғау органдарымен бірге қоғам жұмыс жасаулары керек. Енді мынау Қордай оқиғасынан кейін біздің өңір үшін ең үлкен мәселелердің біреуі ол ұлтаралық қарым-қатынас. Біз Қазақстандағы ең көп ұлт өкілдері тұратын өңірдің біреуіміз. Біз енді ол үшін сіздер білесіздер, былтыр мынау бейбітшілік келісім жобасын бастағанымызды, олар қарай өзінің жалғасын табады. Біз көп бас ұлттың өкілдері шоғырланған 26 елді мекенді анықтадық. Олардың әрқайсының әлеуметтік паспортын жасадық. Сол паспорт арқылы ол жерде қандай шешілмей жатқан мәселелер бар, қандай мәселелер ертең наразылықтар туғызады деген, қазір біз енді сонымен жұмыс істеп жатырмыз. Барлық атқарылған жұмыстар, құрметті жерлестер, сіздердің қолдауларыңыздың, көмектеріңіздің нәтижесі еліміздегі тұрақтылық пенен бірлік. Осылай бірігіп жұмыс істейтін болсақ, мен ойлаймын, биылғы жылда аманшылық болса деп айтайық, белгіленген межелерге жетеміз, халықтың тұрмысын жақсартамыз. Тыңдағандарыңызға рахмет. Осымен менің мәліметім аяқталды. Рахмет, Бердібек Мәшбекұлы. Енді біз тікелей эфирде екенімізді тағы да жадыңызға саламыз. 109 қоңырауын терсеңіз болғаны. Сондай ақ әлеуметтік желі Skype арқылы бізге сауал жолдасаңыздар, мархабат. Жалпы алдын ала облыс бойынша 198 жәшік орналастырылған, соған тұрғындардан сұрақтар өте көп түсіп жатыр. Мүмкіндігінше біз облыс әкімінің назарына ұсынуға тырысамыз. Енді Бердібек Мәшбекұлы, облыс әкімінің есебі басталады дегеннен негізі елден 300-ден астам сұрақ келіп түскен бүгінге дейін. Әрине көпшілігі бір бірін қайталайды. Мәселен, Тараз қаласының шет аумақтарындағы жол, жарық, қысқаша айтқанда инфрақұрылым мәселесіне қатысты 30-дан астам сұрақ түскен екен. Соның бір парасына кезек берейік. Тұрғындардың жаңа талап тілегін қабылдау орналған жәшікке түскен сұрақтың бірі Байзақ ауданынан жалғызбасты ана Жанат Әлішева жер сұрайды. Ал сол ауданнан Әсемгүл Ақтаева, жалғызбасты анамын, бізге пәтер алуға мүмкіндік бар ма дейді. Мен жаңа өзімнің сөйлеген сөзімде айтып кеттім. Біз енді білеміз, әлеуметтік желілер арқылы келген бізге арыз шағымдар арқылы әрине негізгі халықты толғандыратын мәселе ол инфрақұрылым. Сондықтан біз ең бірінші кезекте сол жолға, суға, жарыққа, жолға көңіл бөлеміз. Ал енді нақты мынау Байзақ ауданына келетін болсақ, мен ол мәселені білемін. Байзақ ауданы әсіресе осы мынау қалаға жақын елді мекендерде халық көп шоғырланған, кезекте көп тұр. Әсіресе мынау жеке үй салу үшін жер беру мәселесі. Жер беруде мәселе жоқ. Мәселе сол жерге жаңағы мен айтылған инфрақұрылымдар барған ба, бармаған ба. Егер олар барса, содан кейін барып жер беру керек. Ал біз кейбір жерде жер бергенбіз, оның ес суы жоқ. Мынау біздің шөл дала сияқты мысалы. Ес суы жоқ, ес жарығы жоқ, жылуы жоқ. Біз енді қазір оған қаржы бөле бастадық, бұл жұмысты ары қарай жалғастырамыз. Ал енді үй мәселесі бойынша мен жаңа айттым, қанша мың адамның кезекте тұрғанын, оны да біз енді қазір шешуді бастадық. Әсіресе осы Байзақ ауданында біз бірінші рет көп жылдан бері Байзақ ауданында 4 көп қабатты 180 пәтерлік үйді бастадық. Одан кейін бұл үйде де жер алуда да ең бір үлкен мәселе. Мына біздің заңымызға сәйкес кезекте тұру керек. Заңға сәйкес болу керек. Кезекте тұрса, заңға сәйкес болса, ол сол салынатын үйлерден алады. Жалпы жер мәселесі Байзақта да өзекті секілді. Дінмұхамед Қасымұлы деген азамат, басымызда не баспана, не үй салайық десек жеріміз жоқ дейді. 10,000-нан аса адам кезекте тұр. Осы мәселенің шешімі қалай болар екен деп сұрайды. Жаңа айттым, жол солай болады шешімі. Ары қарай жұмыс жасаймыз. Енді YouTube желісі арқылы да бізге көптеген сұрақтар түсіп жатыр. Қуаныш Тынышбаев есімді азамат, Бердібек Мәшбекұлы сәлеметсіз бе, массив Арай 2 мөлтек ауданы мен президент мектеп ортасында бос жер жатыр дейді. Сол жерге тұрғындарға кішігірім саябақ салып берсеңіздер, ол өңірде ешқандай демалуға арналған жер жоқ дейді. Қуаныш Тынышбаев есімді азамат. Мен оны жақсы білем. Ол жерде былай болады. Арай мөлтек ауданында
анау аэропорттан бұрылып, ана Төлеби көшесімен келе жатқан жақта, оң жақта жатқан жерлер бар. Біз сол жердің барлығын мына біздің қалалық тұрғындардың демалыс, спорт, мәдениетпенен айналысатын орнын жасаймыз. Қазір біз енді бастадық. Ол жерде біз біраз спорт нысандарын саламыз. Одан кейін былтыр сол жердегі анау коллектор бар, арық бар. Соны біз тазаладық, жөндедік. Одан кейін енді бұрылып мына бір көше бар, мына атын қалдым. Мына Арайдың көшесі. Сол көшемен анау арық бұрылады. Сол арықты да біз тазалаймыз. Есетіп сол анау аэропорттан Бермаңға бұрылып, одан кейін Арайдан қарай бұрылып анау көпірге дейін барады. Сол жердің соның барлығын жан-жағын адамдардың демалатын жүретін орын жасаймыз. Жаяу жүретін, анау велосипедпен жүретін, басқа да деген сияқты. Ол біздің жоспарымызда бар. Былтыр бастадық, биыл оны жалғастырамыз. Фейсбук әлеуметтік желісіне Ғалымжан Қалаубек есімді азамат Ақкөл ауылынан сұрақ қойыпты. Жұмысы бар адамдарға да мына пайыз төмен кредиттер беріле ме дейді. Жер жыртып, егін егіп, ірі қара мал шаруашылығын дамытсақ дейміз дейді. Қазіргі таңда жеңілдетілген несиелер беру жөнінен ешқандай мәселе жоқ. Жұмысы бар болсын, жоқ болсын, оларға біз көмектесеміз. Бірақ оның өзінің не талаптары бар. Кепілдік керек. Біріншіден, содан кейін екіншіден жоба беру керек. Одан кейін біз енді барлығын жақсы түсінеміз. Әсіресе ауылдық жерде кепілдіктің жоқ екендігі. Сондықтан кейбір бағдарламалар бар. Кепілдіксіз 5 миллион теңгеге дейін несие алатын. Екінші, мынау бізде грант деген бар. Оған шәрсенің керегі жоқ. 500 мың теңгеге дейін, егер анау жол картасы бизнесі дамыту бағдарламасы бойынша алатын болса, жаңа айтқан 5 миллионға дейін, онда да кепілдік алады. Но бірақ жоба ұсыну керек. Мен айтайын, былтыр 7800 адам 4 миллиард 300 миллион теңгеге грант алды. Біздегі ең үлкен проблема қазіргі таңда, әсіресе осы мына кәсіпкерлікті дамытуда жоба жоқ. Жоба бермейді. Егер жоба беретін болса, мәселе жоқ. Ал анау микрокредит деген бар. Олда да сондай. Ол жерде де мәселе жоқ. 4%-мен береді, но бірақ не болу керек? Жақсы жоба болу керек. И одан кейін ертең оны біз қараймыз. Сен грант алдың ба? Ал қайда оның нәтижесі? Қайда жібердің грантты? Тойға жібердің ба? Жоқ, өзің кәсібіңді аштың ба? Өзіңді кәсібіңді ашсаң жақсы, оны ары қарай біз қолдаймыз. Одан ешқандай мәселе жоқ. Оның үстіне де Ақкөлді жақсы білеміз. Ақкөлдің тұрғындарын біз қолдауымыз керек. Әсіресе мына өздерінің кәсібін ашу жөнінде. Skype арқылы хабарласқан көрермен бар екен. Қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Сұрағыңыз қоя берсеңіз болады. Аты жөніңіз, қай жақтан хабарласып отырсыз? Саламатсыз ба, Бердібек Башбекұлы. Мен Тараз қаласы, Ақбұлақ мөлтек ауданының тұрғыны Досжанова Гүлнар Қалқосқызы боламын. Менің сізге қояр сұрағым, біздің 27-ші үйдің қоқыс контейнерін жаңартып, қоршап берулеріңізді сұранамын. Өйткені қоқыс контейнеріміз ескіргендіктен барлық қоқыстар сыртқа шашылып жатады. Сұрағыңыз, Гүлнар, өте дұрыс. Енді байқасаңыздар, әрине бірден мынау Тараз қаласындағы қоқыс контейнерлерін жаңартуға мүмкіндік жоқ. Былтыр біз 800-ден астамын жаңарттық. Ол жұмысты біз әрі қарай жалғастырамыз. Сіздің 27-ші үйіңізді мен жазып алдым. Мына қаланың әкіміне тапсырма береміз. Ауыстыру үшін жұмыс жасаймыз. Сұрағыңызға рахмет. Бердібек Машбекұлы, бізге Тараз қаласынан өте көп сұрақтар келіп түсіп жатыр. Соның бір қатарын жинақтап мен жеткізе кетейін. Симахин деген азамат көшелерді асфальттау мен жарықтандыру туралы сұрапты. Сондай-ақ Нұрқасым Жұмаев, Зура Арзыханова, Бекнұр Бүркітбаев есімді тұрғындар Құмшағал, Шөл Дала, Көл Тоған, Қызылабат, Қазарма, Жиделі шағын аудандарындағы инфрақұрылым, жарық, жылу, су, жол мәселелерін айтыпты. Жарығымыз жиі өшіп қалай береді. Жаңбыр жауса батпақ кешеміз, осыны бір шешіп берсеңіз дейді. Енді мен бағана басында айтып кеттім ғой, бұл сұрақтарда белгілі. Әсіресе мынау бұрынғы 26 саяжайда орналасқан жаңағы анау Шөл Дала, содан кейін Құмшағал, тағы басқа елді мекендер. Шыныменен оларда енді мынау жарық мәселесі, жылу мәселесі, жол мәселесі үлкен сұрақ. Біз былтыр ол жұмысты бастадық, биыл жалғастырамыз. Жалпы сол мөлтек ауданды сол инфрақұрылымдарменен қамтамасыз ету үшін 2 миллиард 200 миллион қаржы керек. Ол аз қаржы емес. Біз биыл 500 миллион ба қаржы бөлдік.
Olsun ki in arkaday, özün jalgasını tabat. Al endi jaŋ aldındağı mına köşelerde asfalttau, jarık meselesi de bilemiz onu. Sizler endi bıltır gördüñizdir. Kanşama osı Taraz kalasında köşelerdiñ asfalttağan, ärine ökünüşke orai kebir medigerlerdiñ naşar jumıs istegen, sapasının naşar bolğanı da bilemiz. Ana Koygeldi köşesinin 2 jıldan beri bitpey atkanı da bilemiz. Onun barlığın endi biz biyıl qaytadan kalpına keltiremiz. Her bir medigir menen jumıs bolğan, olar özlerine mindetteme alğan. Одан кейін олардың жаңағы несі бар, гарантийный обязательствосы бар, соған сәйкес олар оның барлығын жөндеу керек. Бұл жұмысты біз енді арман қарай жалғастырамыз. Әсіресе жарыққа байланысты, шыныменен, енді облыстың орталығы болғаннан кейін ол жап-жарық болу керек. Бірақ өкінішке орай, біздің қаламыздың жап-жарық қана емес, кейбір көшелерінде вообще жарық жоқ. Біз енді ол жұмысты биыл ары қарай жалғастырамыз. Менің ойымша биыл біз барлық көшелерді жарықтандыруымыз керек, жарық болу керек, онсыз болмайды. Оны білеміз. Ал енді жалпы мынау қаланы жап-жарық қылу үшін бізде былтыр алдыңғы жылы бір жоба басталған, бірақ өкінішке орай оның жобаның медигері сапасы жұмыс істеген, өзінің міндеттерін алған міндеттемелерін толығыменен орындамаған. Қазір енді біз ол медигерменен мынау сот органдары арқылы жұмыс істеп жатырмыз. Мен ойлаймын, осы жақын ортада ол бітеді, и содан кейін ол жұмысты біз жалғастырамыз. Ол жұмыс на мемлекеттік жеке меншіктік серіктестер арқылы жүргізу керек. Тараз қаласы аса шағын ауданы 6-шы үйдің тұрғындары былай деп шағымданыпты. Мердігердің 9-шы шілде 2020 жылы атқарылған жұмыстарының анықтамасына сәйкес төмендегі жұмыстар орындалмады деп санаймыз дейді. Асфальт төселініп, воркаут алаңы салынғанды көрсетілген дейді анықтамада. Қаражат көлемі 2,439,785,000 теңге дейді. Алайда мүлдем салынбаған воркаут мүлдем атымен жоқ дейді. Енді қысқаша айтып өтейін, мынаша 4 тана беседка орнатылғанды көрсетілген, тек 3-ші ғана орнатылған дейді. Ойын алаңына шығатын жүргінші жолдары салынбаған. Ауладағы бұзылған арықтар сол күйі бұзылған қалпында жатыр дейді. Нөмір 6-шы тұрғын үйдің алдындағы асфальт жолының бордюрлері толығымен ауыстырылмаған дейді. Және люктің бетін асфальтпен толық жауып кеткен дейді. Енді бұл сұрақты да мен енді жақсы білемін. Енді тұрғындар біледі ғой, менің қаланы көп аралайтынымды, әсіресе осы аулаларға байланысты. Мына медигерді біз енді білеміз. Ол медигерге сот арқылы үкім берілген, ертең күн жылығанда ол бәрін қалпына келтіреді. Ол біздің бақылауымызда. Бұл тек қана осы мына аса мөлтек ауданда емес, мынау ол 10-шы, 9-шы, 12-шы, 15-шы дәрежеде мөлтек аудандарда бар мәселе. Біз оны енді қазір өзіміздің бақылауымызда, ертең күн жылығаннан кейін оны қалпына келтіреміз. Медигерлердің қаржысымен. Фейсбук әлеуметтік желісінде Назгүл Жоламанова мынадай сұрақ қалдырыпты. 15 микрорайон построили, но общественный транспорт не пересмотрели. Просим выделить в сторону кожкомбината дополнительный маршрут по улице Пушкина. 13 микрорайон. Ну, Назгүл, что касается дополнительного маршрута, мы давайте изучим. Но другой вопрос. Мы от жителей 15 микрорайона получаем много жалоб, просьбы по отношению освещения тротуара, дороги. Вы, как вы сами знаете, в 15 микрорайоне строительство жилых домов продолжается. Поэтому сейчас мы вот эту временную дорогу построили. Я там неоднократно был, встречался с жителями, знаем, что дорога узкая, тротуар узкий. Сейчас, когда мы достроим, потому что если мы сейчас там хорошую дорогу сделаем, по этой дороге ездить большие грузоподъемные машины, стройматериалы возят. Там завтра ничего не останется. Поэтому. И то же самое по освещению. Пока там вот это освещение есть, когда мы завершим все это полностью, конечно, мы обеспечим все улицы, все там дороги, тротуары с освещением и нормальную дорогу, нормальные тротуары. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Экранда көрсетілген әлеуметтік желілер арқылы Skype арқылы бізбен байланысқа шығуға болады. Сондай-ақ 109 нөмірін терсеңіз болғаны. Ал қазір Skype арқылы бір тұрғынымыз байланысқа шығып отыр. Қайырлы күн, сізді тыңдап тұрмыз. Мен фамилиям Желебай Бертай. Айта беріңіз, айта беріңіз. Сіз эфирдесіз. Желебай Бертай. Мен айтайын дедім, мына Ақкөл туралы. Ақкөлге мен Медиус Сапарбаевымызда сізге бір емес екі рет айтқанмын, өзіңіз білесіз, ондағы жарға 20 км тұрмай жүргіздіріп, үйменіз сөзіңіз бірген мен етімін. Екінші мәселе,
su жүрүлдүп. Оның бір екінші мәселе мынау. Халықтардың келесіден мына жүріп жүрген мына кешегі өзіңіз білесіз. Мына Батырбек Күлекеев туралы. Оны депутат сайладыңыз. Бұл өзі елдің алғысымыз қарсысына алып жүрген адам. Бұны депутаттыққа елдің бәрі қарсы отыр. Бұны не үшін сайлап отырғанымызды бір халық білгісі келеді. Екінші жағдай, үшінші жағдай. Қазір мына коррупция, коррупция дейміз. Коррупция деген бәрі любой адам қазір барсаңыз Neyeti kazardı, sakpoyu, tekir çıkaya deyin, 150 bin, babası 500 bin deyin, ne aladı? Tüsünüktü, rahmet. Ne aladı dedin? Ne şey aladı? Ha, mene, üzülüp, kayıttan kosuldu. Aydınız, aydınız. Ya, korrupsiya turu aydı var dedin. Onu göreceğiz. Aslında bana akkol turadı. Osman Kömür kattı bölmesiniz, bana eğitim oldu. Onu bir canında bana Mısır için, bizden Talasavudan da öte кең байлык жер өзүңүз билесиз бизде оның бер жагында мына тагайта кетейин ардегер деген ардегер жок бизде ардегерде ким тарсын сонун табугу ардегер өзүңүз билип отурсуз кандай биздин энди Тараздын калктары бердин момун беле корулуш жок басташы жок бетке чыкса айта албайды ал энди мен ошо жөнүндө бир тошун мына ар мекеме барсаң акырандар отурат акыран эмне керек бар одактын багында акырансак өмүр сүрүп кеттик го биз энди Kadir Barsan Bey'de başlığa kadar kürmüşün, ertenin keşke ne cinaz? Hangi çay içi olsa da cinaz? Karapayın söylesi olsa da cinaz? Olsun toktatımız gerek. Bu toktanmayı yer yer olmaydı. O şişağını katı katı alansanız olmaydı. Ben aytaydı kendim olsun. Aytkanınız dürüst, əsiresi Akkol turalı. Şunu menin, o önünde keşke avdanın ortalığı. Akkol'ı, jana aytım, biz koldağımız gerek, kümüktesimiz gerek, jönduğumuz gerek. Ауыз суға байланысты. Қазір оның енді аудан әкімшілігі құжаттарын жасап жатыр. Одан кейін оған біз енді қаржы бөлеміз. Біз биыл Ақкөлде сол Ақкөлдің жастары, әсіресе балдары спортпен айналысу үшін анау не саламыз? ФОК физкультурно-оздоровительный комплекс. Келесі мәселе, ол жердегі үлкен мәселенің біреуі суармалы жерлер. Сіздер білесіздер. Жалпы Талас ауданында суармалы жерлер бар, бірақ өкінішке орай оларда су жоқ. Анау Сұлтан каналын биыл былтыр қазғанымызды білесіз. Ондағы мақсат анау Алакөлге келетін суды көбейту, ар жағында жоғарыда тұрған анау көлдерден. И соның нәтижесінде ең кем дегенде 1,5 мың гектар қосымша суармалы жерлерді алу. Ол жұмыс былтыр бітті, ақшасын толығыменен біз егердік келесі мәселе ол мынау Ақкөлдің өзінің суын көбейту. Сіздер білесіздер, былтыр бұл жерде біз 700 миллион теңгеге күрделі жөндеу жұмыстарын жүргіздік. Қазір біз енді негізгі мақсатымыз сол Ақкөлге суды көбейтуіміз керек. Сондықтан жаңа Талас ауданының егіншілері көбірек су алуға. Но бірақ енді өкінішке орай өздеріңіз қазір ауа райының жағдайын көріп отырсыздар ғой. Қазіргі таңда тек қана Ақкөлде емес, тек қана біздің Қазақстанда емес, біздің Қазақстандағы көршілес мемлекеттегі су қоймаларында су өте аз. Қанша қар болғанын, қанша жаңбыр болғанын білесіздер. Сондықтан біз қазір Ақкөлден осы суды жауып тастадық, ешқандай суды шығармау үшін, суды толтырып алу үшін оған жұмыс жасаймыз ары қарай. Ал енді мынау охрана деп айтқаныңыз, ол енді әрбір енді қазір енді заман басқа ғой. Оның барлығы жеке кәсіпорын, шаруашылық, мекеме, олардың өздерінің құқы. Охрана ұстай ма, ұстамай ма? Жиналыс жөнінде айтқаныңыз дұрыс. Өкінішке орай шынымен ақ жиналысымыз көп. Біз мүмкіндігінше жиналысты азайтуымыз керек. Ал енді анау Батырбек Күлекеевті депутат қылып сайладыңыз деңіз, мен депутат қылып сайламаймын. Депутат қылып сайлайтын ол халық. Халық дауыс береді. Халық дауыс берсе, ол депутат болады. Осы сайлау науқаны кезінде мына халықтан ол Күлекеев туралы арыздар түскен жоқ. Осында мынау сайлау комиссиясының облыстық төрағасы отыр. Ол кісі оны енді жақсы біледі. Ал енді коррупция жөнінде айтқаныңыз өте дұрыс. Біз мынау сыбайлас жемқорлықты жеңеміз, егер билікпенен халық бірігіп жұмыс жасайтын болса. Айту керек. Параны беретін кім? Халық береді. Берген кезде айту керек, не үшін беріп жатқанын айтпайды оған ешкім енді. И одан кейін не үшін беретінін де білеміз ғой кейбірден де.
Сондықтан енді бұл сыбайлас жемқорлықпен біз бірігіп күресуіміз керек. Қазіргі мынау енді барлығы ашық болсын деп атқанымыз да сол. Айтқан себебі не құрам барлығы ашық болса, сол құрам ол таза болады. Сондықтан қазіргі мынау цифровизацияның болып атқаны, басқа да жаңағы мына агенттіктің жасап атқан жұмыстары жергілікті әкімшіліктермен бірігіп барлық мына мемлекеттік биліктің көрсететін қызметтері ашық болу керек. Сол кезде біз мына сыбайлас жемқорлықты азайтамыз. Қадірлі жерлестер, 109 желісінен бөлек алыс шағын аудан тұрғындары үшін де бейне байланысқа шығу мүмкіндігі қарастырылған, сондықтан бейне сауал қоям десеңіздер, мархабат. Дәл қазір режиссерім хабарлап жатыр, тағы бір қаяудан екен, сұрақ қойғысы келеді, бейне сауал. Сіз эфирдесіз. Саламатсыз ба? Саламатсыз, сіз эфирдесіз. Қай жақтан, аты жөніңіз? Мен Рахымбаева Ғазиза, Тараз қаласы, Асқар көшесі 278-ші үйдің тұрғынымын. Естіліп тұр ма? Естіліп тұр, қоя беріңіз, тап-таза. 278-ші үйдің тұрғынымын. Қазіргі таңда бізде 54-ші мектеп маңайындағы массив брод жанында пешеход металасы жоқ. Сол себепті 54-ші мектептің оқушыларына ары-бер жолдан өту қаупі төніп тұр. Сол мәселені шешіп берсеңіздер, бізге пешеходный полоса қойып берсеңіздер сол жерде. 59 ба? 59 ба? 54. 54? 54-ші. Кім Айзада? 54-ші мектеп. Түсінікті. Қиылысында. Түсінікті. Ол мәселені шешеміз, мына күн жылынсын, жер кепсін, полоса жасау деген үлкен мәселе емес. Мен өзіме жазып алдым, қаланың әкіміне тапсырма береміз. Ертең күн жылынғанда наурыз асып кетсе, мынау апрель айында о полосаны жасаймыз. Сау болыңыз. 59, 54. 54 деді. 54 қой? Қай жерде? Қайда? Жақсы, келесі сұраққа көшейік. Барысхан алқабынан Құралай Сәмиева хат жолдапты. Шағын ауданда мектеп жоқ, балалар алыс. Барысхан алқабынан, Барысханнан. Құралай Сәмиева. Шағын ауданда мектеп жоқ, балалар алысқа қатынап оқып жүр дейді. Мен бағана сөйлеген кезде айттым, қанша мектептің салынатын. Сонда мектептің біреуі Барысхан мөлтек ауданында салынады, бірақ бұл жерде бір сұрақ бар, бір мәселе бар. Ол әрине мына біздің қызметкерлердің кінәсі, менің орынбасарларымның бақылауы нашар болғаны. Сол Барысханда мектеп салу үшін құжат дайындалған. Ол құжаттың құны 600 орындық мектеп. А құны 2 миллиард 400 миллион теңге тұрады. А оның қасында Арай мөлтек ауданында сондай мектеп, сондай 600 орындық құны 1,5 миллиард теңге. Ол болмайды. Сондықтан мен оны қайтардым. Мынаның несін жаңа құжаттардың барлығын қайттан қараңыздар. Есептеңдер қайттан. Ол ана жаңа айтқан 1,5 миллиардтан аспау керек. И содан кейін барып біз республикадан қаржаламыз. Бұл жерде мектеп керек екеніне ешқандай мәселе жоқ. Арайда да мөлтек ауданы, Барысханда да қосымша 15-ші мөлтек ауданнан да біз мектеп саламыз. Гүлжанат Сәтінбекова есімді тұрғын YouTube желісіне сұрақ қалдырды. Общество слепых, дейді, УПП, КОС и спецбиблиотека, расположены по улице Аккозиев, 5. Просим в шаговой доступности установили соцларек. Этим вы оказали большую услугу для инвалида, дейді. Общество слепых. Гүлжанат Сәтінбекова. Ну, я в своем выступлении сказал, для того, чтобы поддержать многодетных, малосемейных, малообеспеченных семей. Мы сейчас в областном центре, в районных центрах строим социальные магазины. Но сейчас эту точку, где строят, определяют местные акиматы. Я им дал поручение, надо строить там, где в основном живет такой слой населения. Я вот записал спецбиблиотеку. Посмотрим там, если есть такая необходимость. Такой социальный магазин мы построим. Қадірлі көрермен, тағы да естеріңізге саламыз. Тікелей эфир барысында 109 номер арқылы бізге сауал жолдасаңыздар болады. Сондай-ақ әлеуметтік желілер, Skype арқылы да мархабат. Катя 099-76 дейді, Instagram қолданушысы былай деп сұрақ қойған екен. Балабақшаларда неге қаңтар айының айлығы берілмей жатыр? Біз сонда қалай күн көруіміз керек? Несе төлеу мерзімі өтіп жатыр? Осы мәселені шешіп берсеңіз дейді. Өте дұрыс сұрақ.
Şimdi aytsam balabakçalarda jalakının bilinmey jatkanını men jakında gana bildim. Bunun sebebi bultırkı jılı jaŋa zaŋ jüzüge asa bastadı. Sol zaŋga säkes bärlik bilim salasının balabakça, mektepten tıs mekemeler audandık büdjetten oblıstık büdjetke berildi. Osını birin-birine beru prosesi sozulup ketken. Endi muğalimlerdi toluğuminen jalakıminen kamtamas ettik. Ökünüşkür endi balabakçanın kızmetkerleri jalakı almadı. Bırak endi kazir ana bilim basqarmasına tapsırma berilgen. Osı kelesi aptada birinci Nauruzga deyin bärlik balabakçanın kızmetkerleri osı ötken iki aydın jalakısın toluğumen alat. Bizge online esepke kelip jatkan suraqtarda talaş jok. Sonun birin resever kabarlap jatır. Bizge beyne saval jıldağan eken mümkündük bolsa eferge bersek. Qayırlı kün, mümkün bolsa at jöniñizdi aytıp kay jaqtan kabarlasıp turgandığınızdı aytsañız. Karatau? Karatau. Karatau kalası. Ayta beriniz. Buna tırgın ilk duralı men sorup koyayın dedim. Buna bizde de Karatau kalasında köp klimatatta jendevsiz jatır. Buna 2020 yılı bizde Karatau'da bir dalay jımıslar atarıldı. Orada bir sebepten rahmet aytıptayın. Yeni yerinçiden bizde bana muhtaç adamlar köp kvartere var. O şirketin tırkızlar var. Buna bizden yerde karakterlerle köp kıymalat, uzun uçaktan kıymalatlarını cendip, sonra cendip üyesinde konuşun derseniz, bizim karakterlerle köp olmalı ve adamlar köp muhtaçlar köp, sonra şunla kıymalatlarını cendirse uzun uçaktan. Айгөз замандасыңыз қойған сұрағыңыз өте дұрыс. Қаратаудың, Жаңатастың, Шудың көп қабатты қираған үйлерінің жағдайын біз жақсы білеміз. Жаңа өзіңіз айттыңыз, былтырғы жылы Қаратауда 4 үй жөнделді. Биылғы жылы да біз соны жоспарлап отырмыз. Бір үйге біз қазір енді қаржы бердік. Қалған үшіңіздің қарышын қазір қарастырамыз. Оған қосымша мен жақында өздеріңіз білесіздер, сол Қаратауда сапарменен болдым. Сонда Қаратаудағы жұмыс істеп атқан біраз кәсіпорындардың басшыларымен кездесіп, олардың есептерін тыңдадым. Сондағы бір кәсіпорынның біреуі Талас Инвест компаниясы. Онда енді 500-ден астам адамдар жұмыс істейді. Мен сол кәсіпорынның басшысына айттым. Onun üstüne bir jağından ol kasıborunun başçısı oblıstık mäslihattıñ deputatı. Sizde osı 500-den astam qartaulıqtar jumıs isteyt, köbisiniñ päteri jok. Soğan siz kömektesiñiz. Biz sizge ana bir üydi beremiz, özimiz onu satıp alamız. Anau kerekti infraqurulumenen kamtamas etemiz dep. Biz endi kazir kelistik. Qaratau Talas audanıñ äkimine tapsırma berilgen. Kazir audanıñ äkimi sol beretin üydi qarastırıp atır. Onu qaytan qalpına keltiruu üçin jalpı biz endi tek qana büdjetten emes osınday basqa da onun közlerin paydalanuumuz kerek. Bizdiñ de endi maqsatımız bärligin endi jaqsı bilemiz. Sol üylerdi tezirek qalpına keltirip sol Qaratau'nın turgundarına beru. Rahmet suraŋızğa. Келесі сұрақ Нұрланова 76 дейді, Instagram қолданушысы жіберген. Уважаемый Аким, найдётся ли управа на Тарас Энергоцентр? Третий микрорайон, третий дом. Через подрядчика установили общедомовой счетчик на отопление и горячую воду в 2017 году. Подключили в 2019 году. За установку платили через РЦКУ. Оказывается, в этом году должны были пройти госпроверку. Не прошли. Теперь мы платим за отопление по квадратуре. А это в 3 раза дороже. Страдает, как всегда, простой народ. В чем наша вина? Не мы нашли этого подрядчика, мы платим еще за установку. ТЭЦ раньше закрывали глаза на высокую цену ОДПУ. Теперь, когда время подошло, пошли на принцип. Куда смотрит антимонопольный комитет, когда решится этот вопрос? Очень правильный вопрос. Управа Тарас Энергоцентр найдется. Это государственное предприятие, которое с 2018 года
находится доверительное управление. Я дал поручение нашим, чтобы они проверили эту компанию по отношению выполнения своих обязательств. Когда компания берет предприятие в доверительное управление, она берет на себя дополнительные обязанности. И эти обязанности он должен выполнить. Теперь, что касается оплаты и это по госпроверке. Недавно, где-то недели, 10 дней назад, этот вопрос я получил через социальные сети. Дано поручение Таразэнергоцентру. По январь-декабрь будет перерасчет. Они вам деньги заплатят. Начиная с февраля месяца, будете платить по данным общего этого счетчика. Что касается госпроверки, это будет делать сам вот этот Таразэнергоцентр за счет своих средств. Я этот вопрос держу на контроле. Это касается не только жителей третьего дома, касается всех жителей, которые получают тепло от Таразэнергоцентра. Елдин Машбек, бұл жерде әлгі жалпы үйлік есептеуші құрал арқылы төлесе, 3-4 есе арзан төлейді. Ал сіз ақша көп алу үшін жаңа шаршы метр бойынша төлетуге мүдделі емес пе деген заңды сұрақ туындайды. Жоқ, мен айттым ғой, неменен жаңағы счетчиктің көрсетушімен төлейді. Солай болады. Бізге режиссерларымыз тағы да Шу ауданынан ау деймін. Қосын, мүмкін болса эфирге берейік. Шу ауданы байланыста деді. Мен Шуаудан Төлеби ауылында тұрамын. Аты жөнім Берген Әлімқұл. Жинекер. Сіздің аймақ жұртшылығының алдында берген есебіңізді мұқият тыңдап, облыс көлемінде үлкен жұмыстар атқарылғанын куәсі болып отырмыз. Сіздің тікелей басшылығыңыз арқасында біздің Шуаудан әкімшілігінде көп жұмыстар атқарылып жатыр. Әлеуметтік мәселе бірінші кезекте өзінің орнын тауып шешіп осы мәселенің барлығын қарай отырып сіздің атқарған жұмысыңызға мен қанағаттанамын деген баға берсем деймін. Рахмет. Рахмет. Ал енді өзімнің өзім үшін мен осы аудан орталығы Төлеби ауылында тұрамын. Мұнда 4200 аула бар. Соның жарымына жетпей көгілдір отынға қосылмай отыр. Өйткені газға бірге кіргізу бағасы өте қымбат. 500 мың үстінде. Алты сырман түрде қарасақ, біздің қасымыздағы су қаласында 310 мың теңге. Басқа жерлерде сол 260-320 көлемінде. Осы мәселе туралы сізге халықтан өтініш айтып отырмын. Соған көмектесеңіз. Рахмет. Мен бұл мәселені өте жақсы білем. Өйткені Төлебиде де шуда да көп рет болған. Әлеуметтік желілерде бұл мәселе көтерілген. 2016 жылы ғой деймін, 2014 жылы ма Төлеби елді мекенінің мынау газ құбырларының барлығы тариф деген жеке шаруашылық серіктестікке беріліп кеткен. Оны біз мынау прокуратура бар, басқа да правоқорғау органдарыменен тексерттік. Оның заңсыз екендігін анықтадық. Қазіргі таңда жер газ құбырлары өтетін ол мемлекеттің меншігінде. Сотта бұл мәселе қаралды. Сот шешім шығарды. Сол газ құбырларының барлығын мемлекеттік меншікке қайтару жөнінен. Қазір біз енді ол жөнінде жұмыс істеп жатырмыз. Жаңағы айтқаныңыз өте дұрыс. 4200 үйдің 40% ғана газға қосылған. Газ өтіп жатыр. Қанша жыл болды? 5 жыл уақыт болды, оларда газ жоқ. Оның үстіне жаңа баға туралы айтқаныңызда өте дұрыс. Ол 510 мың теңге болмау керек. Қазір енді ол енді мына аудан әкімінің де бақылауында біздің тиісті басқармалар да қазір мынау жаңа соттың шешімін тезірек біз енді орындауымыз керек. Тезірек жаңа айтқандай барлығын мемлекеттік меншікке алуымыз керек. И содан кейін біз ол газ құбырларын анау Қазтрансгаз аймақтың меншігіне береміз. Барлық үйлердің қасынан ана газ трубалары, құбырлары өтіп жатыр, тек қана ана үйге кіргізу керек. Оның барлығын есептейміз. Үйге кіргізу үшін қанша ақша болады?
ol 200 mi bolar mı 300 mi bolar mı bilmeyimin. Bırak onu biz ol kımbat bolma görük. Jaña siz aytqanday 510 mı 550 mı tenge bolma görük. Sondan sizler endi kişkene şıdañızlar bunu biz soñına deyin jetkizemiz. Kelesi bir endi Şu ovdanı boğandan keyin aytatın bir mesele. Hazırkı tañda Şu ovdanının anau Dulat Batır, Balvon Şolak ауылдары тағы да сөз жерде бір екі шауыл бар. Бір 6-5 ауылды толғандырып жүрген мәселе ол ертең мынау егінді суару мәселесі, су мәселесі. Былтыр енді уәде берілген болатын, келесі жылы сіздерді сумен қамтамасыз етеміз деп. Бірақ өкінішке орай сол жұмысты жасап атқан Медігер түрік компаниясы өзінің міндеттерін орындамаған. Сіздер білесіздер, мен жақында ғана сіздерде іссапарда болдым. Сол ауылда кездесу өткіздік. Одан кейін сол жаңа түрік компаниясымен бірге олардың салынып атқан, салып жөндеп атқан анау каналдарының, латоктарының басында да жиналыс өткіздік. Оларға тапсырма берілді. Сол жұмыстарды бітіру жөнінен. Оған қосымша біз министрге шықтық. Министр арнайы өзінің орынбасарын жіберді. Ол орынбасарымен жаңа компаниялардың басшыларының қатысуымен осы жерде біз жиналыс өткіздік. Одан кейін сол орынбасар менің орынбасарымыз каналдардың басында жиналыс өткізді. Яғни бір сөзбен айтқан кезде қазір біздің өзіміздің жергілікті компания барып соның барлығын жасайды. Анау ақшаның барлығын біз қайтарып аламыз. Қазір мен министрлікке өтініш айттым. Ол енді халықаралық деңгейдегі келісім шарт соны бұзу керек деп. Одан кейін оларға айттым мен негізінен осы жергілікті жерге беру керек. Егер сол жұмысты жергілікті жердің компаниясы жасаса, біз одан сұрауға болар еді. Ол Түркияның компаниясы. Сондықтан қазір ол жөнінде қазір енді жұмыстар жасалынып жатыр. Мен кеше ғана Нұржан Сәбитұлымен сөйлестім. Бүгін ана өзімнің орынбасарыма тапсырма беремін. Ол ертең, не болмаса жексенбі күні тағы да барады. Ана жұмыстардың қалай жүріп жатқанын көреді. Біздің енді мақсатымыз мынау ең асып кеткен кезде апрель айында сол жерге біз су беруіміз керек. 6 канал. 6 каналды тезірек жөндеп, ертең сол жаңағы айтқан 5-6 ауылдың тұрғындары су алу керек. Енді біздің анау құрылыс компаниясының айтуынша ол белгілі мықты компания, олар сол апрельге дейін үлгереміз дейді. Біз тезірек анау жаңағы қаржы жұмыстарын, не мәселелерін шешуіміз керек. Одан оған сіздер енді уайымдамаңыздар. Бұл мәселеде біздің бақылауымызда бұйырса деп айтайын, мына көктемгі егіске дейін ол мәселені де шешеміз. Бейне байланысқа шығып сұрақ қойғысы келген тағы бір тұрғын бар екен, мүмкіндік болса эфирге қоссақ. Қайырлы күн, сіз эфирдесіз, сауалыңызды қойсаңыз болады. Байланыстасыз. Нұқай жақ бұл? Тараз қаласы. Тараз ба? Алло. Тыңдап тұрмыз, тыңдап тұрмыз. Председатель квартального комитета номер 26 массива Тектурмас, Зефтериди Тамара. Мы по поводу вопроса ямы Беккер, расположенной над массивом жилого массива этого Тектурмаса. Это яма, где свозятся весь трупный, значит, все трупы животных. И вот из-за этого мы воздухом, мы не можем там, как говорится, дышать. Что нам делать? Помогите нам ее закрыть, эту яму. Эту проблему мы знаем. Это называется скотомогильник. Сейчас выделены деньги. В прошлом году сделали проектно-сметную документацию. Мы из бюджета выделили деньги. Сейчас, вот как немножко потепление будет, начнется работа, и эту яму перенесут в другое место. В этом году полностью эту работу мы сделаем. YouTube әлеуметтік желісінен мынадай сұрақ түскен. Тамды мен Ерназар ауылдарын қосатын көпір осы жолы жөнделе ме дейді. Тамды мен Ерназарды қосатын көпір жөнінде кездесуде маған сол елдің тұрғындары айтқан болатын. Мен қазір енді толық есімде жоқ. Мен тапсырма бергем ауданның әкіміне құжаттардың барлығын жасау керек. Егер құжаттардың барлығы жасалып сараптамадан өткізілсе, біздің тиісті басқармаға тапсырма беру керек. И содан кейін біз оның қаражатын бөлу жағын қарастырамыз. Ол көпірді жөндеу керек. Білем мен ол көпірді жақсы.
Әлеуметтік желі арқылы келіп түскен сұрақтарға да кезек бере тұрайық. Мерке ауданы Аспара ауылының тұрғыны Динара Маратқызы былай деп сауал жолдапты. Халықтың әл-ауқатын жақсартып, кәсіпке бет бұру үшін берілетін қайтарымсыз гранттардың санын көбейтсеңіз, бұл әсіресе жаңадан кәсіп ашуға ниетті азаматтарға үлкен қолдау болар еді дейді. Мен жаңа өзімнің сөйлеген сөзімде айттым, тағы да қайталап айтамын. Гранттың санын көбейту жөнінде ешқандай мәселе жоқ. Мен жаңа айттым ғой, тек қана былтырдың өзінде 7800 ғой деймін, 7800 адамға 4 миллиард 300 миллион теңгенің грантын бердік. Қазір де біз оны министрлікпен жұмыс істеп жатырмыз көбейту жөнінен. Тек қана бірақ мәселе жоба беру керек. Яғни мына Мерке ауданының Асқар ауылынан жақсы жобалар болатын болса, анау аудан әкімшілігіне өткізу керек. Одан кейін аудан әкімшілігі біздің тиісті басқармаға береді. Сосын мәселе жоқ. Мен оны өзіме жазып алдым. Бұл жерде мына аудан әкімшілігі жұмыс істеу керек. Бізде өкінішке орай кейбір мындай мәселелер бар. Әсіресе мынау аудан әкімшіліктеріне байланысты. Мынау тұрғындар, әсіресе мынау кәсіпкерлер өздерінің ұсыныстарын береді әкімшілікке. Әкімшілік болды, оның өзінің несінде қалдырады, столында. Ары қарай жүрмейді. Одан кейін ана кәсіпкер күтеді, жүреді, келеді, кетеді, сонымен кейін сосын қоя салады. Біз енді қазір осыны қатты бақылау алдық. Ол енді неге әкімшілікке берді ме, оны ары қарай қадағалау керек, ол базаға кіру керек. Бізде бәрі енді электронды база ғой, оказание услуг. Содан кейін ары қарай оның орындалуы. Сондықтан мен тағы да қайталап айтамын, бұл жөнінде ешқандай мәселе жоқ. Біз енді мына біздің тиісті басқарманың басшылары енді естіп отқан болар, солар қазір бақылауға алады, тек қана жаңағы айтылған қарындас өзінің жобасын ұсынсын. Әкім мырза, дәл осы ауылдан Нұрсұлтан есімді азамат округке қарасты Қайыңдысай ауылына ауызсу қашан келеді екен дейді. Менің білуімше Қайыңдысай ауылының құжаттары толығыменен біздің экономика басқармасына тапсырылған. Мен қазір оның құны қанша екенін есімде жоқ. Биыл қаржы бөлеміз. Одан кейін биыл сол анау су ауызсу құбырының жұмыстарын бастаймыз. Дәл қазір Байзақ ауданынан бейне сауал қойсам деген тұрғын бар екен. Сіз эфирдесіз, қайырлы күн. Уақыт жоғалтпайық, сұрақ қойғысы келген тұрғындар микрофонның жанында тұрса. Қоя беріңіз сұрағыңызды. Ауданымызда өтетін Талас өзенінің бойында 6 елді мекен бар. Ол осы ауылды елді мекенді су басу қаупі бар. Олар Жұлдыз, Қостебе, Үлгілі, Тарыкемер, Биқан, Күймекенді ауылды. Осы өзенінің түрлерін күшейту мәселесіне өзіңіз атсалыссаңыз. Себебі аудандық бюджет шамасы келмейді. Сол себептен сізден осы көмек сұрап отырмыз. Бұл мәселені де біз енді білеміз. Бұл жерде 6 елді мекен бар. Сол Талас өзенінің бойында орналасқан. Егер Талас өзенінде су көп болып таситын болса, шынымен жаңа сіз айтқандай, ертең су алып кету қаупі бар. Соған қосымша дамба салу үшін құжаты жасалынған, 2 миллиардтай ғой деймін. Биыл 600 миллион теңге ақша бөлінді. Биыл бастаймыз, одан кейін жұмыстарды ары қарай жалғастырамыз. Біз бір емес, бірнеше рет анау экология министрі Мырзағалиевті апарып ол жерге көрсеткенбіз. Одан кейін өтініш жасағанбыз. Қазір енді республикалық бюджеттен 600 миллион ақша бөлінді. Бұл жұмыс ары қарай жалғасын. Ең негізгісі басталды. Басталғаннан кейін олар ары қарай жалғасын табады өзінің. Басқа сұрағыңыз бар ма? Рахмет. Назгүл есімді әлеуметтік желі қолданушысы YouTube-қа сауал қалдырыпты. Карантин кезінде Жуалыда 200 адамға арнап көкпар ойнатылған дейді. Ауданның әкімі қайда қарап отыр? Қандай жаза қолдандыңыздар дейді. Енді бұл мәселені білеміз. Көкпардың болғанын. Енді біз енді әрдайым айтамыз ғой. Мына індеттің азаюы, тоқтауы өзімізге байланысты. Егер әрбір азамат санитарлық талаптарды сақтаса,
соны сақтауды өзінің ағайындарынан, туысқандарынан, достарынан талап етсе, ондай болмайды. Көкпір болғаннан кейін бәленбай адам болады. Ауданның әкімі тиісті өзінің жазасын алды. Бұл жұмыстарды біз енді ары қарай жалғастырам, бақылауды. Әсіресе мынау біздің полиция тарапынан, мынау санэпидстанция тарапынан, сіздер білесіздер, құрылған мониторлық топтар бар, солар жұмыс жасайтын болады. Егер ауданда тағы қайталанатын болса, онда ауданның әкімі қатаң жазаланатын болады. Осы Жуал ауданы Қызыларық ауылынан Перизат Қазбаева телеграм арқылы сауал жолдапты. Менің арызым мынадай, 6 баласын жалғыз өзі бағып жатқан әкеге, яғни ініме асарлатып үй салып беретін болған, сол аяқсыз қалды. Кепедей үйде 12 адам тұрамыз. Мемлекет тарапынан ешқандай қолдау жоқтығын мен келіспеймін. Көп балалы отбасыларға берілетін неше түрлі көмектер бар. Жәрдемақылар бар, басқалар бар. Одан кейін жергілікті жерге де тапсырма берілген. Ал енді нақты тұрғын үйге байланысты, бағана өзімнің мәліметімді айтып кеттім. Асар менен былтыр қанша үй салынғанын, сол 98 үйдің 10 үйі осы Жуал ауданында салынған. Бұл жұмысты біз биыл жалғастырамыз. Мен ауданның әкіміне тапсырма берем. Жаңағы сіз айтқан азаматқа биыл бұйырса деп айтайын, асарлатып үй салып береміз. Асарлатып үй салып атқандағы біздің ең негізгі мақсатымыз осындай көп балалы, аз қамтылған отбасыларды мына тұрғын үймен қамтамасыз ету. Одан кейін оларға көмек жасау. Осы жолдан диқан Сұлтанмұрат Зайырбеков сауал жолдапты. 10 жылдан бері егін егем, бірақ судың ең қажет кезінде ол тапшы болады. Қырғыз ағайындар азайды деген десеміз, осы мәселенің бір шешімі болар ма екен? Бұл жөнінен де бағана мен өзім мәлімет берген кезде айтып кеттім. Мен ұмытып қалдым, Ақмола ма, Ақбілбеле деген бір не бар, канал бар осы Жуал ауданында. Біз былтыр сол каналды жөндедік, оған қаржы бөлдік, бағана айттым оны, мехотрядты. Мехотрядтың жасаған жұмыстарының біреуі. Екінші, айттым мына ауа райының қалай болып отқанын, былтыр қалай болған, биыл одан да төмен. Біз енді былтыр Қырғызстанменен қалай жұмыс істегенімізді білесіздер. Биыл да біз сол жұмыстарға қарай жалғастырамыз. Қазір біз енді өкіметпенен жұмыс істеп жатырмыз. Жаңа айттым ғой, жақында олардың министрдің орынбасары келіп кетті, осы салаға жауап беретін. Ол кісі де сол Қырғызстанменен байланыс жасады. Енді қазір біз ана өкіметтің басшылары арқылы мына Қырғызстанның өкіметіменен былтырғыдай жұмыс жасаймыз. Бірақ енді мен мына өзім жерлестеріме айтатыным, бағана айттым ғой, анау Тоқтағұлдан бастап Тоқтағұл су қоймасы, одан кейінгі біздің су алатын анау Киров су қоймасында былтырғымен салыстырғанда 50% су аз. Одан кейін тағы бір ең қиыны, болжам өте қиын, мына гидрометтің берген болжам бойынша мына ылғалдың, яғни қардың, жаңбырдың несі былтырғымен салыстырғанда 40-50% аз болады. Мен бағана ғана айттым ғой, жердің астындағы суды пайдалануымыз керек. Сондықтан біздің ең негізгі міндетіміз қазір өзіміздің мүмкіндігімізді пайдалануымыз керек. Яғни былтыр әсіресе осы Жуалы, Байзақ, Жамбыл, Қордай аудандарында суды біз үнемдедік. Бірінші графикпен бердік, мынаны былай аласың, мынаны былай аласың деп. Екіншіден анау жаңа тамшылатып суару, дәжірбайның ұстановка дейді ғой, соны білесіздер. СПК былтыр жылдың аяғында қанша жаңа дәжірбайның ұстановка берген, біз енді сол жұмысты арман қарай жалғастырамыз. Өйтпесек болмайды. Бұрынғыдай жаңағы суды ағызып қойып оған қарау болмайды, үнемдеп жаңағындай жаңа технологияны пайдалануымыз керек. Осы ағын су мәселесі өңірде өте өзекті ғой. Жалпы Қордай ауданында осыған қатысты сауал қойғысы келген азамат бар деп режиссеріміз хабарлап жатыр. Мүмкін болса Қордайды эфирге қоссақ. Әлі өзінің көтеру бойынша үлкен қомақты қаржы бөліп, мынау еліміздің, халқымыздың не арманы болған газ мәселесін, мынау баспана мәселесін шешуге қосқан үлесін сізге мемлекет басшысы қатысып, мына біздің қолдағы атқарылған
Rahmet, rahmet. Yedi bin burayla gidelim meselemiz, sürdüğü özünüz kazı da ait öptünüz. Biz sizin son olup gidiyorsunuzca Nağkorga Aldanı, Ülkün Agrar Aldanı. Öpüse su armağın su ilgisiyle neylesledi. Nağkorga Aldanı'nda biz tevhide gidiyorsunuz, günü bulduk. Kazı da ait öptünüz, bir yılda son olup sudun ağzı bölçeri bulatınız. Son günde sizinle bizi destek gidelim. Nolayvay su oyması, kalıklı su oyması, korbağın da bir son mesele hayatımızda sorumuz geçecek geçeceğiz. Sonunda biz de şükürün var. Kırız Ağay'dan öğretmenin bakarak. Rahmet. Bülkün rahmet. Yende Korday Ağdanına komakta karşı bölü, gaz bilen kamtaması etu, ol memleket başçısının tapsırması. Eslerinizde bolsa, bultır Nauruz ayında memleket başçısı Kasım Jomart Kemelulu kelgen kezde, anau Karakemirde, Sortöbede, kalıkpın kezdeskende, hükümetke, jergilikte bilikke tapsırma bergen bolatın. Sondagı ağalarımız aytkan bolatın, bizge mınau ağız su, gaz, jol, əlümettik nısandar jönünde. Sol tapsırmanın orında o maksatında, hükümet bizge karjı böldü, jaña özüñiz aytkanday, 35 milyard, sonun neticesinde gazın da, jolun da, basqanın da jönüdülgeni. Ekinşi, mınau ağız, ne, sormalı jerlerge baylanıstı. Ağın suğa baylanıstı. Aytkanıñız durus, onu jaña men aittım. Hazırgı tañda Korday Ağdanında biz eki su koymasını salımız kerek. Biriu jañağı kalğıtı, ekinşi jarğa aytı. Hazır endi ministerlik anau teknikalık, ekonomikalık negizlerin teknik ekonomik basnama deydi ğo, sonun bärliğin toluğumenen bitirdi. Hazır. Endi olar özlerinin karşısına anau jobalık, simetalık kujattarın jasaydı. Biz olarmen endi baylanıstamız. Biz olarga endi ötünüş aytkanbız. Sizler sonun bärliğin osı jaz aylarında bitiriñizler. Anau büdjetti küzde naktılaған kezde biz hükümetten karşı sırağımız gerek. Biyıl ol iki su koymanın kurulusun bastağımız gerek. Üçüncü su koyma, ol mınau Talas Ağdanı menen Bayzağ Ağdanı'nın şekarasındağı anau Ağmola'da ne su koymasını salu. Sol üçüne biz 9 milyard karjı alımız gerek. Bugün bakak kazırgı bizim jobamız boyunca. Sonda sol üçüne eğer kossak, biz gidete bir en kemdegende 70-80 milyon kosumsa su jine alamız. Ol mesele bizim endi baklağımızda жаңа айтылған министрлікпен біз жұмыстар қарай жалғастырамыз. Арасында тілек жолдап жатқандар да бар екен. Назгүл Жоламанова. В городе видна большая работа по ремонту дорог, по строительству школ. Во время выдают зарплату учителям. Наш город расцветает. Наш Аким, мы видим в курсе всех наших проблем. Думаю, что нужно говорить об этом, дейді. Рахмет. Спасибо вам большое. Желаю вам крепкого здоровья. Енді Skype арқылы хабарласқан бір көрерменіміз бар екен. Эфирге берсек. Саламатсызба. Сұрағыңызды қойсаңыз. Саламатсыз ба, Бердібек Машбекұлы? Саламатсыз. Мен Тараз қаласы Құмшағал шағын ауданының тұрғынымын. Сізге қояр сұрағым, мынау біздің қаладағы кейбір көшелерде көше атаулары жоқ. Мысалға айтатын болсам, мына Театральный көшесі, Кутузов, Ұлықбек көшелері. Бұл бізге мекен жай табуға өте қиындық туғызуда. Осы мәселені шешуін қолға алсаңыздар екен. Рахмет. Сұрағыңыз өте дұрыс. Ол енді тек қана Құмшағалда емес, көптеген жерлерде шыныменен әсіресе мынау жаңадан салынып жатқан мөлтек аудандарда бағанаға айтқан мынау 26 бұрынғы саябақтардағы салынған үйлердің көшелерінің атаулары жоқ екен. Биыл біз оның бәрін қалпына келтіреміз. Қазір мына менің Тараз қаласының бас жоспарына өзгеріс енгізу жөнінде жұмыстар жүргізіліп жатыр. Оған енді қосымша қаржы бөлінген. Соның ішінде сол жаңа көшелерде, жаңа сіз айтқандай, Театральный, Кутузов дегенде ондай деген болмау керек. Оларға дұрыс біріншіден ат беруіміз керек. Екіншіден сіздер біреулеріңіз керек. Қай көшеде тұрасыздар? Бір-біріңіз айтуларыңыз керек. Мен мына көше мынандай көше, үйім мынандай деп. Сондықтан бұл жұмысты біз биыл бітіреміз, соңына дейін жеткіземіз. Сұрағыңызға рахмет. Мойынқұм ауданы. Мойынқұм ауданы Қылышбай ауылынан Еркін Сабыралыұлы бірнеше сауал жолдапты. Ауылда ауыз су жоқ. Бізге фильтрден өткен су емес, тәтті су тартып берсе деген өтінішіміз бар. Екінші мәселеміз газ. Көгілдір отын қашан келер екен?
Қандай ауыл? Мойынқұм ауданы Қылышбай ауылы. Еркін Сабыралыұлы. Ауыз су мәселесі жөнінен енді мен қазір мына Қылышбай туралы нақты айта алмаймын. Бірақ біз Мойынқұм ауданының кейбір ауылдарына қазір мына су апару жөнінде қаржы бөлдік. Оны соң биыл бастаймыз. Ал жаңа тәтті суға байланысты оған мынау суының сүзгіштерін қоюымыз керек. Ол енді көп қаржы тұрмайды. Мен өзіме жазып алдым, тапсырма беремін. Газға байланысты жалпы біздің облыста бір ғана Мойынқұм ауданында газ жоқ. Біз енді ол жұмысты қазір биыл бастап жатырмыз. Шудан Мойынқұмға дейін газ тартуымыз керек. Қазір ең негізгі бірінші кезекте ана Мойынқұмда агресс салуымыз керек. Қазір сол агресстің жобалық сметалық құжаттары дайындалып жатыр. Одан кейін сосын өкіметпенен соны салуға қаржы алуды қарастырамыз. Бірінші біз ол жерде агресс салуымыз керек. Одан кейін шудан Белман қарай не газ құбырын тартуымыз керек. Ол енді мынау мысалы кеше жаңа айтқан Қордай ауданында 6 айдың ішінде 22 елді мекенге газ алып бардық. Анау неде Атарда жаңа айтылған агресс салынды. Ең негізгісі аудан әкіміне тапсырма берілген құжатты тезірек жасау керек. Сол кезде құжат тезірек жасалса, ол жұмысты биыл бастауға болады. Мен әрдайым Мойынқұм ауданында болған кезде Мойынқұм ауданының тұрғындары маған осы сұрақты қояды. Оның бір жағынан өзі шалғайда жатқан өте бір экономикалық жағынан қиын аудандардың біреуі, соның газы жоқ. Бірінші кезекте сол шудан Мойынқұмға дейін сол жолдың бойындағы орналасқан елді мекендерге газ беруіміз керек. Дәл қазір Байзақ ауданынан бейне сауал жолдағысы келген тұрғын бар екен. Сіз эфирдесіз. Ассалаумағалейкум. Мен Байзақ ауданы Жақаш округі қазіргі Қосбатыр ауылының тұрғынымын. Ауылдың аты қандай? Кешіресіз, ауылдың аты қандай? Қазіргі Қосбатыр. Қосбатыр? Қосбатыр ауданы. Қосбатыр деді. Қосбатыр. Қойыдың көпбалалы отбасымын. Жерге рахмет мынау. Асар үйіммен үй салып, биыл былтырғы жылға баспаналы болдым. Сол сізге айтар менің алғысым. Тек алғысымда шек жоқ, қуанышымда шек жоқ. Рахмет сіздерге. Жұмыстарыңызға табысты болыңыз. Сізге Бердібек Сапарбайұлы. Мына Асардағы рахметті ең бірінші сол ауылдағы кәсіпкерлерге, азаматтарға, ақсақалдарға айту керек. Сол кісілер ұйымдастырды. Сол жердің кәсіпкерлері, азаматтары өздерінің қаржыларын жинады. Ақсақалдар сол жердің азаматтарын жинап, сол үйлердің құрылысының тезірек бітуіне үлкен ұйымдастыру жұмыстарын жасады. Соған рахмет. Сосын әрине сол ауылдың әкімі бар. Ауданның әкімі бар ұйымдастырған. Біздікі енді жаңағы не беру ғой, енді идея беру, и соны ұйымдастырып бақылап соның орындалуы. Сондықтан мен тағы да енді өзімнің атымнан осы Асар жобасын жүзеге асыруға үлес қосқан біздің азаматтарға, әсіресе жаңа кәсіпкерлерге, кәсіпорын басшыларына, мынау енді ағаларымызға, апаларымызға мыңда бір рахмет. Осы Асар біздің бірлігімізді көрсетеді. Асар біздің барлығымызды, ұлтымызға, дінімізге қарамай ынтымаққа шақырады. Бұл біздің баяғыдан келе жатқан ата-бабамыздың салтын, дәстүрін арман қарай жалғастыруға мүмкіндік береді. Ең негізгісі, мынау қазіргі өсіп келе жатқан ұрпақты бірлікке, бірін-біріне қамқорлыққа, татулыққа шақырады. Сондықтан біз бұны енді ары қарай жалғастырамыз. Нәтижесін көріп отырмыз. Бұл жерде енді ең негізгісі ол салынып атқан үйлер сол мұқтаж адамдарға берілу керек. Одан кейін бұл жерде ана өткендегі Талас ауданындағы болған жағдай сияқты өтірік алдау, көз бояушылық деген болмау керек. Бізге әңгіме есеп емес. Бізге әңгіме сол жаңағы мұқтаж адамдардың сол үйлерді алуы. Ертең олар сол үйде тұруы. Сонда бұл Асар жобасының өзінің міндетін орындағаны болады. Колор толыққа қоңырау шалған көрермен бар екен.
Siz efirdesiz. Biz sizni tinglab turmiz. Dausını çıkarsanız, teledarın dausını bassanız kesinçe. Alo, ayta beriniz. Жақсы, қайтадан хабарласып көрсін, техникалық ақауға байланысты. Біз әрі қарай жалғастырамыз. Режиссерім Жамбыл ауданы Шайқорық ауылының тұрғыны бейне байланысқа шығып тұр деп хабарлап жатыр. Шайқорық ауылынан. Сұрағыңызды қоя беріңіз. Тыңдап тұрмыз. Fosfor gips туралы сұрап жатыр екен. Фосфор гипс қалдығы. Фосфор гипс қалдығы. Жел тұрса қиын дейді бәрімізге. Басқа жаққа көшіруге бола ма дегендей. Рахмет сұрағыңызға. Біріншіден қазіргі таңда оны басқа жаққа көшіру үшін миллиардтаған қаржы керек. 30 миллион тонна фосфор гипсі. Бердің ашпай ол микрофонды қоссаңыз. Жаңағы сіздің сұрағыңызға байланысты басқа жаққа көшіру жөнінен жаңағы фосфор гипстің сол жерде қалдықтарын оның қазір көлемі 30 миллион тонна. Оған көп деген қаржы керек. Оны қазір көшіру мүмкін емес. Но бірақ biz iki жұмысты жасауымыз керек. Ол жасалып жатыр, оны бақылауымыз керек. Біріншіден, жаңа сіз айтқандай, жел тұрған кезде олардың халыққа әсер ететін нормасы бар, ол содан аспау керек. Мына экология департаментіне тапсырма берілген, олар оны әрдайым қадағалау керек. Мына біздің қазфосфаттың экологтарымен бірге, ол бірінші. Екінші, қазфосфатқа тапсырма берілген соны өзінің керегіне жарататын кәсіпорындарға сату жөнінен оларға норма берілген жылына 10 мың тонна сату керек. Бірақ олар қазір жылына 30 мың тоннаға дейін сатып жатыр. Одан кейінгі біздің міндетіміз біз ол жерге бір жақсы инвестор табуымыз керек. Ол фосфогипсті құрылыс материалдары, мынау жол материалдары ретінде пайдалануға болады. Біз қазір енді онымен жұмыс істеп жатырмыз. Сол бір инвестор табылса, сол жерге завод қойып, оны тезірек өңдеп, одан кейін жаңағы керекті кәсіпорындарға сатсақ, сол кезде сол анау жаңа фосфогипстің ана жердегі көлемін азайтамыз. Шухрат Хашимов есімді тұрғын Тараз қаласынан хат жолдапты. Бердік Машбекович, хотел обратить внимание на положение людей в массиве Орман, города Тараз. Этот район оказался оторванным от города, потому, наверное, совершенно забытым местными властями. Между тем, здесь до сих пор не заасфальтировано большинство улиц. Во-вторых, на улицах нет уличного освещения. Еще одна проблема района – отсутствие спортивных и детских площадок. Прошу вас обратить внимание на проблемы жителей массива. Их предыдущие обращения на отчетах акима города результатов не принесли. Городской акимат присылает отписки. Я уже говорил, эта проблема касается не только Ормана, но и других населенных пунктов, которые построены или там существуют, где были дачи, ну и так далее. Что касается конкретно вашего населенного пункта, асфальт, там, освещение, детские площадки, мы в этом году начнем. Конечно, я хочу вот всем горожанам хочу сказать, невозможно за один или там за два года все улицы асфальтировать, освещение сделать, все дворы отремонтировать, сделать везде там детские площадки и так далее. Потому что нужны огромные средства. Поэтому все мы будем делать поэтапно. В прошлом году, по-моему, 162 дворов мы привели в порядок. Ну, будем дальше работать. А конкретно по Орману я уже сказал.
Нұрсая Ешшанова есімді Сарсу ауданының тұрғыны, ау қателеспесем. Сәлеметсіз бе, Мәшбекұлы, мен көп балалы анамын. Қазір таңда Сарсу ауданында аналар күміс алқалары мен алтын алқаларын ала алмай жүр. Алды жылдан асып бара жатыр дейді. Енді алтын алқа, күміс алқа алуда ешқандай мәселе жоқ. Мен оны білген жоқ, өзіме жазып алдым. Қазір мына өзіміздің аппаратқа тапсырма беремін. Şoğul türde şara koldanıp, sizlerden olsa altın alka, kümüs alka alılarınızı kampanması istemiz. Ben üç yılda hem de Sarısı Odan'ın oğandan keyin, ben de aytayın demedim. Na, osadan biraz gün burun Sarısı Odan'ın Janatas kalasının tırgınları jılısız kalan bolatın. Onun bayılığını biz kalpına keltirdik. Kazır biz kendi mälimet kele batır. Ot, erten tağı da osa kaytılanbayma mazuttın жеткілікті запасы бар ма деген. Біз енді бұл жұмыспенен күнделік тайланысып отырмыз. Менің орынбасарым, басқарманың басшысы, мен өзім министерлікпенен келістім. Бізге қосымша 2,5 мың тонна әлеуметтік мазут береді. Оның 1 тоннасы осы аптаның, келесі аптаның ішінде келу керек. Бүгін 500 тонна мазут Шымкент қаласынан шығады. Қазіргі таңда ол жылу орталығында 830 тонна мазут бар. Біз арғарай бұл жұмыспен айналысамыз. Біз Жаңатас қаласын жылусыз қалдырмаймыз. Ал мынау жылусыз қалғанда кім кінәлі, не себеп болған, оны сіздер білесіздер. Менің енді орынбасарым басқалар ол жерде жұмыс жасады. Арнайы жұмысшы тобы құрылған. Оған енді мынау прокуратураның басқа да правоқорғау органдарының өкілдері енгізілген. Қазір олар тексеріп жатыр. Кім кінәлі? Анықтаймыз. Одан кейін оларды қатаң жазаға тартатын боламыз. Ауданның әкімінен бастап, оның қызметкерлері, жаңағы жылу орталығының бұл жердегі ең үлкен мәселе медигерде болып тұр. Медигер не жасаған? Алдаған, өтірік айтқан, әкеп бермеген уақытында өзінің міндеттемесін орындамаған. Ең жаманы ол мынау алып келген мазутқа су қосқан. Сөйтіп су қосқан мазутты анау неге пешке жаққан, ол бола ма екен? Қайта айтып Құдай сақтап, күннің жылы болғаны, одан кейін ана пештердің қатып қалмаған. Егер қатып қалса не болар еді? Сондықтан олардың барлығы өзінің тиісті жазасын алатын болады. Тағы да айтып айтамын, әсіресе медигерге байланысты. На Facebook әлеуметтік желісіне, YouTube желісіне сұрақтар өте көп түсіп жатыр. Бірақ қадірлі жерлестер, қам жемеңіздер, барлық сұрақтар жинақталып, кейін баспасөз беттерінде оған жауап беріледі. Ал қазір Рысқұлов ауданының Құлан ауылының тұрғыны бейне байланысқа шығып, сізге сауал жолдасам дейді. Қайырлы күн, қоя беріңіз. Саламатсыз ба, Бердібек Мәшбекұлы. Мен Рысқұлов ауданы Құлан ауылының тұрғынымын. Аты жөнім Әбіш Қанат Болатұлы. Сізге қоясыз сауалды. Жалпы біздің Тұрар Рысқұлов ауданында тұрғындарды үймен және жермен қамтамасыз ету мәселесі қаралып отыр. Әлеуметтік желілерінен көріп отырғанымыздай көп қабатты екі үйдің құрылысы жүргізілуде және 500-ден аса жер телімі беріліп отыр. Бірақ құрметті Мәшбекұлы, бізде Құлан ауылы, яғни орталықтан бөлек ауыл іргесінде Луговой ауылы да бар. Ол жақта жер кезегінде тұрған азаматтардың саны көп, барлығы баспаналы болғысы келеді. Аудан әкімінің бізге берген мәліметінше екі жер телімі, яғни тұрғын алқабы дайын, бірақ белгіленген жол жүргізілген, бірақ электр желісі әлі жүргізілмепті. Осы мәселені шешуді жалпы Луговой ауылының тұрғындарының атынан сізден өтініп сұраймыз. Ну, біріншіден Құланға байланысты мен жақында ғана ол ауданда болдым. Анау салынып жатқан үйлерді көрдім. Оған енді қаржы бөлінген. Арман қарай оны жалғастырамыз. Оның қасындағы берілген жерлерге үй салу жөнінен, одан кейін ол үйлерді жаңа өзіңіз айтқан электр желісіменен, жолменен, суменен қамтамасыз ету жөнінен. Ол жөнінен де ауданның әкіміне тапсырма берілген, тиісті құжаттары бар. Қазір біз оны қарастырамыз. Дәл сондай мәселе Луговойға байланысты. Жалпы бұл мынау жеке үй салуға жер телімдерін беру жөнінен барлық жерге қаржы берілген. Әсіресе ең көп салынып жатқан Мерке, Тұрар Рысқұлов, Қордай, одан кейін мына жақтағы
Bayzak, Жол аудандарында. Бул жерде бир маселе бар. Мен сол кейбир эсиресе мына Мерке, Кордай аудандарында болгон кезде мен айтамын. Мына жердин берилгенине канча жыл болду? Салынып аткан үйлөр жок. Бирөкшү үй салынган, болду башкасы жок. Мен неге салмайдын алгандан кийин? Көбүсү дурус алмаган. И одан кийин кейбирөө казакчылык менен алган. Баласына, немересине, тагы бирөөнө. Олай болмайды ғой енді. Алғаннан кейін оның үстіне Мерке ауданында көп жерде әсіресе Ақтоғанда оның несі жолы бар, светі бар. Енді бастау керек қой құрылысты енді. Бір ақ үй салынып тұр ол жерде. Басқа ешнәрсе жоқ. Мен сондықтан ауданның барлық әкімдеріне тапсырма бердім. Барлығын тексеріңіздер, зерттеңіздер, қараңыздар. Егер шынымен сол жерді алған отбасы үйге мұқтаж болатын болса, онда айту керек салыңдар деп. Айгер үйге мұқтаж болмайтын болса, ол жерді қайтадан алу керек. Кім мұқтаж соған беру керек. Ана Ақтоғандағы салынып жатқан жерге біз биыл 600 миллион ақша бердік. Қайда оның нәтижесі? Қазіргі керегі электрдің жарығы су апарып беру керек. Болды. Үйін салсын, үйін салып болғаннан кейін барып газды апарамыз, жолды саламыз. Телеграм арнасына Шамбай есімді көрермен сауал жолдапты. Өткенде Жамбыл телеарнасы қырағы көз хабары түсіріп кеткен еді. Массив көктем алқабы 3-ші, 4-ші, 5-ші бұрылыстарда 90 гектарға жуық жер там бар дейді. Жарық пен су жоқ. Жерге құдық ұрып пайдаланып отырмыз. Не істесек болады? Көмек беруіңізді сұраймыз дейді. Енді құрметті жерлестер, мынау ауыз су, жарық, жылу, жол жөнінде жаңа айттым. Бұл енді көктем массивіне де берілетін жауап сол. Әрқайсының өзінің ретіне біздің мүмкіндігімізге қарай шешеміз. Енді тағы бір бейнебайланысқа кезек берейік. Режиссерім хабарлап жатыр. Динара Зулпхар қыз деді ау деймін. Байланыстасыз ба? Аха, Тараз қаласынан. Бірі болып табылады. Соңғы жылдары қала ішіндегі арық жүйелері бұзылған салдарынан қала аумағында парктерге, берілерге, сонымен қатар тұрғын үйлердің аулаларына келетін суармалы судан тапшылық болып жатқанын естіген шығарсыз. Тараз қаласында ирригация жүйесіндегі каналдар, латоктар, арықтар және де шағын аудандардың кіші арықтарды ретке келтіру мәселелері туралы не айтасыз? Мен бағана өзімнің есебімде бұл жөнінде айтып кеттім. Тағы да қайталап айтам. Былтыр біз бұл жұмысты бастадық. Айттым ғой, 21 латок жөнделді, шақырым, 40 шақырымға жуық арықтар мен каналдар жөнделді деп. Анау мехотрядтың жұмысын, одан кейін ана ирригация деген компания бар, тағы да бір компания бар, осымен айланысып жатыр. Ол жұмысты біз биыл ары қарай жалғастырамыз. Айтқаныңыз өте дұрыс. Ағаштардың көбісінің қурап атқаны, одан кейін жаңағы мынау шөптердің, гүлдердің, оның барлығы сол мынау ирригация жүйелерінің дұрыс істемеуі и мынау ағын судың келмеуі. Сондықтан бұл жұмыс, бұл мәселе бізге белгілі, оны біз енді ары қарай жалғастырамыз. Сұрағыңызға рахмет. Кол орталығына 109 нөміріне хабарласқан көрермен бар екен. Тыңдап тұрмыз. Алло. Тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум. Саламатсыздар. Уағалейкум. Бірінші мәселе мынау мен көтерейін деп отырған. Сіздің өңірге басшы болып келген уақытта өткен жылы өңірге көптеген қаражат тартылды. Соның арқасында көп жұмыстар шындығында да жасалды. Бірақ бұл жерде бір әттеген ай мәселе бар. Мердігерлердің барлығы да көбісі өзіміздің жергілікті болғаны өте дұрыс, бірақ өкінішке орай сапа мәселесі ақсап қалды. Осындай көп қаражат бөлінгенімен атқарылған құрылыс жұмыстарының сапасы көңіл көншітпейді, әсіресе Тараз қаласында. Мысалы, 13-ші, 15-ші мөлдек ауданындағы ел кезекке тұрып, жылдар бойы әрең дегенде қол жеткізетін үйлерді барып қарасаңыз, байқасаңыз, сапасын бітірмейді. Есіміңіз кім? Нұрмұхаммед Мәделіұлы. Нұрмұхаммед. Бұл баяғыдан келе жатқан, бұл Жамбыл облысында сіз келгелі емес, баяғыдан келе жатқан үлкен проблема. 13-ші, 15-ші мөлтек аудандарды көрсеңіз, мұның бәрін барып
көрүүгө болот. Сапа өтө начар. Сончама көп акча алып келип жатырсыздар. Жумуш жасалып жатыр, бирок сапа төмөн. Экинчи маселе. Өткөн жылы көп жумуштар уактылы токтоп калды. Себеби биздин ердигерлер өзбек агайындарга сенип калып, жумушсу жок дейт. Жумушчу неге жок? Әрине жалқаулықты бар, бірақ бұл жақта екінші мәселе бар. Біздің Жамбылдың көптеген қолынан іс келетін жігіттері, қарапайым жұмысшылары Атырау, Ақтау, Астана, Алматы қалаларында сандалып жұмыс істеп жүр. Егер де осы жақтың құрылысшылар, біздің мердігерлер дұрыс айлық төлесе, ол жігіттер өзіміздің елде еңбек ете береді. Соңғы үшінші өтінішім, сіз мынау өткен жылы 160 ауланы Тараз қаласы жөндеу жұмыстары жүргізілді. Балалар алаңдары салынды, дұрыс. Бірақ сол 160-тың сапасы мәз емес. Салыстырмалы түрде айтатын болсақ, сіз Байзақ, Қордай ауданында және Тараз қаласында өзіңіз спонсорларды тауып, Самұрық арқылы үш жақсы балалар алаңын салдырдыңыз. Халық сол алаңдарға риза. Бердібек Машбекұлы салдырған алаң деп қазір балалар ойнап жүр. Неге сол біз санға жүгіреміз де сапаға көңіл бөлмейміз? Ол алаңдар әрине қымбат, ол бюджеттің ақшасына салынған жоқ, бірақ 140-150 алаң салдырғанша сапасы төмен. Одан да 30-40 сапалы алаң салайық сондай. Сіз жаңағы спонсорларды алып кеп салдырғандай. Осы мәселе, назарларыңызға рахмет. Сапаға көңіл бөлінсе, Жамбыл облысында құрылысқа сапаға көңіл бөлінбейді. Кім болса сол тендерді ұтып жатыр, оны ешкім бақылап жатқан жоқ. Түсінікті. ГАЗ деген мекеме жоқ сияқты мүлде. Рахмет. Өте өзекті мәселені көтердіңіз. Рахмет. Нұрмұхамбет өте дұрыс айтып отыр. Мейіржан, өте өзекті мәселе халықты толғандыратын, билікті де толғандыратын. Өкінішке орай, бұның ең негізгі себебі бақылаудың, жауапкершіліктің нашарлығынан. Менің орынбасарларым, басқарманың басшылары өкінішке орай, бәрі деп айтармайым, кейбіреулері өздерінің міндеттерін әкімдер ішінде әсіресе толығыменен атқармайды. Дұрыс айттыңыз, қаржы келгеннен кейін ол қаржыны тиімді игеру керек. Бірақ жаңа айтқандарыңыз дұрыс. Біз енді ең бірінші жасағанымыз осы былтыр келгенгіз айтқан болатын, ой, біздің медігерлерге жұмыс берілмейді, басқа жақтан келеді, біздің медігерлерге беріңіздер деп. Менің ең бірінші жасағаным осы ақпан айында ғой деймін, барлық құрылысшыларды, жолшыларды жинап, олармен мәжіліс өткізген. Міне қазір біз өткіземіз, оның үстіне қазір кішкене мынау тендер өткізудің ережесі өзгерді, мына індетке байланысты. Біз енді мүмкіндігінше сіздерге береміз деп 92% былтырғы жұмысты осы біздің Жамбылдың медігерлері алды, құрылысшылары, жолшылары. Мен бірақ сонда айттым, сіздерге беру, ертең жауап бересіздер сапасына, ертең не болмасын деп. Но бірақ енді талай енді тексерулер болды, халықтың да наразылығы, жаңа сіздің айтқаныңыз дұрыс, өкінішке орай құрылыста да жөндеу жұмыстарында да сапа нашар болды. Анау бізде технадзор деген бар, ол қарамайды, жалақы алады, не үшін алып жатқанын білмеймін. Авторский надзор деген бар, ол да сондай. И одан кейін жаңағы айтқан бастықтар бар, олардың несі енді биыл осы өткен айдың аяғында басында қаңтар айында мен оларды қайттан жинадым барлығын. Сіз білесіздер, білесіздер баспасөз арқылы менің қанша оларды жинағаным, қанша айтқаным, қанша штраф басқа екенін. Бірақ сол жартас, баяғы сол жартас. Сонда айттым, былтыр көріп осылай уәде бердіңіздер, орындаған жоқсыздар, мынандай мынандай болды, биыл енді кішкене басқа болады деп. Олардың әрқайсының несі бар, жаңағы гарантийный обязательствосы бар. Соған сәйкес, әсіресе жаңағы сіз айтқан 160 аулаға байланысты жасалмаған жұмыстарды оны біз енді жасатамыз. Ол енді әрине мүмкін енді 50 аула жасау керек шығар, но бірақ сол берілген қаржыға сол 160 ауланы сапалы жасауға болар еді, егер олардың жауапкершілігі билік тарапынан бақылау өз деңгейінде болғанда. 13-ші 15-ші микрорайондағы үйлерді біз білеміз, ол сол 15-ші 16-шы жылдардағы, 17-ші жылдардағы салынған үйлер. Қала әкімшілігі қазір онымен жұмыс істеп жатыр, жаңағы нелерді спонсорлар тауып сол жердегі, сол кездегі жіберілген кемшіліктерді жою жөнінен. Ал енді мынау Атырауда жұмыс істеп жүрген құрылысшылар емес, олар мынау мұнай саласында жұмыс істеп жүрген. Астанада дұрыс құрылысшылар істеп жатыр жалақы жөнінен. Ол жөнінен де біз енді жаңағы медігерлермен жұмыс істеп жатырмыз. Оның өзінің жаңағы несі бар, нормасы бар, қанша жалақы төлеу керек, мерзімде төлеу керек, бұл жерде де мәселе бар.
Birazın endi biz mına прокуратура аркылы, сот аркылы штраф салдык. Кейбирөөлөрүн жанагы мына недобросовестный подрядчик дегенди бергиздик. Бул жумушту биз энди арманга энди жалгастырабыз. Эң негизги маселе нәтиже. Нәтиже сапалы болу керек. Сондан былтыргы жылгы жиберилген олқылықтар менен кемшіліктер биыл толығы менен ескерілетін болады. Бірақ айтқаныңыз дұрыс, өте дұрыс ондай. Фейсбукта Альбина Веймер былай деп сұрақ қойыпты. Как будет развиваться агросельский туризм в Жамбылской области? Как будет развиваться агросельский туризм? Агросельский туризм? Ага. Альбина Веймер. Я так, это, наверное, развитие туризма сельской местности. У нас принята специальная программа по отношению развития туризма целым по области, в том числе сельской местности. Наши основные объекты культуры, которые имеют историческое значение, они находятся в сельских населенных пунктах. Вы знаете, сейчас мы начали восстановление, археологи работают, вот, например, в Жуалинском районе, в других районах. Так что мы в сельской местности туризм тоже будем развивать. Сейчас мы работаем с министерством по отношению строительства некоторых объектов именно на базе вот, таких исторических мест. Конечно, там самый главный вопрос – инфраструктура. То есть там дорога, освещение, ну и так далее. Если вы помните, мы с вами встречались в Турар-Рысқұловском районе, когда вот проводили там семинар, тогда мы с вами говорили по отношению развития туризма. Будем дальше работать. Жерге дегенге қатысты бір екі сұрақ бар екен, қысқаша қойып өтейін. Инстаграм желісіне Мәрзия 2017 Мұсабаева 60 деген аккаунттардан келіп тұр. 2007 жылдан кезекте тұрмыз. Кезектің нөмірі 26859. Себебін білсек, кезек қашан келеді дейді. Мен енді себебін бағана өзімнің берген жауаптарымда айттым. Қашан келеді сол кезекке байланысты. Ол үшін мен жаңа айттым ғой. Анау инфрақұрылымдарды жасауымыз керек. Содан кейін барып біз жерге телімдерін беруіміз керек. Онсыз жер телімдерін беруге болмайды. Өйткен себеп әсіресе мынау жаңағы шөлдала басқа жердегі проблемалар несі инфрақұрылымы жоқ. Үй салған и одан кейін жаңағы жарықтың да, жолдың да, басы судың да, басқаның да болмай жатқан. Жетерімі тек берген өшпел, қалады емес аудандарда да тапшы секілді. Өйткені Мерке ауданынан Қамбарбек Иманәлі есімді тұрғын былай деп сауал жолдапты. Ауданда жеке тұрғын үй салуға жер тапшы. 5037 адам кезекте тұр. Менің де екі балам сол кезекте. Әлі үй салуға жер ала алмай жүр. 5000 меркеліктің атынан осы мәселені шешуге ықпал етуіңізді сұраймын дейді. Мерке ауданы жөнінде бағана айттым. Қалай қанша қаржының бөлінгенін. Соған сәйкес бары қарай жұмыс жалғасатын болады. Ал қазір бейне байланысқа кезек берсек, режиссерім Жауғаш Батыр ауылынан бір тұрғын хабарласып сұрақ қойсам деп хабарласып жатыр. Жауғаш Батыр. Бұл менде Ерлік Машқұлы, мен аты жөнім Жақсымбет Сағат Әділбайұлы, Мерке ауданы Жауғаш Батыр ауылының тұрғыны болам. Бүгінгі қорытынды есебімді тыңдап көріп отырмын. Менің қоя сауалым сізге Жауғаш Батыр ауылында свет электр жүйесі яғни Қырғызстаннан алғанбыз. Қырғыз мемлекетінен алып отырмыз. Өте қымбат. Оның үстіне бір жағы жел көп болады, көбінше өшіріп тастайды бізді. Осы мәселені сізге қойып отырған Мерке ауданының несінен тартып берсеңіздер, Мерке ауданының өзіміздің орталықтан Жауғаш Батыр ауылына қарата тартып берулеріңізді сұраймыз. Сәке, бұл сұрақты біз білеміз. Ол жерде анау не бар? Шекара заставысы бар. Олар да осы сұрақты көтеріп атыр. Қазір сол жаққа жарық апару үшін жобалық сметаларды дайындауға қаржы бөлінді. Қазір енді аудан әкімшілігі сол жобалық сметаны тезірек дайындау керек. Сосын қараймыз, оның құнының қанша болатын, қайдан ол қаржы аламыз. Одан кейін енді мына сіздің Жауғаш Батыр ауылында қанша кісі тұратынын да біз енді білеміз. Ол жаңа немен біз байланыстыруымыз керек. Жаңағы шекара заставысымен. Сол кезде бізге мына республикадан қаржы алуға да болады.
Сондықтан қазір тезірек жаңа құжатты дайындасын. Одан кейін біз өкіметпен жұмыс жасаймыз. Жаңатастан Тоқтар Жакел мынадай сауал жолдапты. Ауыл шаруашылығы қаржылай қолдау қоры арқылы берілетін несие жаңатастықтарға да берілсе. Қала аумағындағы жер үйлерде мал ұстауға ниеттілер бар. Бұл мүмкін бе? Бұл сұрақ тек қана Жаңатаста емес, Қаратау, Шу осы үш қалаға байланысты көптен бері көтеріліп жүрген мәселе. Жақында бұл мәселе шешілді. Біз енді өкіметке өтінішпен шыққанбыз. Өкімет бізді қолдады. Енді осы мына келесі айдан бастап осы айтылған үш қаланың шаруа қожалықтары мынау ауыл шаруашылығын қолдау қоры арқылы несе алуларына болады. Біз қазір мен ана өзім орынбасарыма тапсырма бердім. Бұл жөнінде қазір біз барлық аудандарға тиісті басқармаларға тапсырма береміз. Осы құжатты барлығына жібереміз. Сол сіздерменен жұмыс жасасын, и түсіндіріп айтсын. Сол қордан несие алу үшін қандай құжаттар керек, қай жерге бару керек. И одан кейін ол қорға да айтамыз. Міне жаңадан не қаулы шықты. Сол қаулыға сәйкес осы қалалардың шаруа қожалықтары да несие алу керек. 109 нөміріне хабарласқан көрермен бар екен. Мүмкіндік болса қоссақ. Алло, біз сізді тыңдап тұрмыз. Алло, сіз байланыстасыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Құрметті Ермек Машбекұлы, сіздің рұқсатыңызды мен сұрағымды орыс тілінде қойсам. Қойыңыз орыс. Я житель Жамбылской области, хотел задать такой вопрос. Предыдущие года, то есть год-два назад была программа по поддержке молодых предпринимателей. Выделялись гранты безвозмездные, то есть в период на год, чтобы бизнес был именно от молодых до 29 лет. Будет ли такая программа в 2021 году? Такая программа есть, она будет работать и в 2021 году. Если помните, есть там такая программа «Молодой, молодой предприниматель». Так что здесь никаких вопросов нет. Я дополнительно дам поручение своему заместителю и палату Атамекен. Они еще раз соответствующими государственными органами отработали и довели до сведения всех молодых предпринимателей, какая будет им оказана государственная поддержка по отношению поддержки их предпринимательства. Жеке мәселелермен де хабарласып жатқан көрермендер бар. Инстаграм желісінен түскен сұрақ. Добрый день, уважаемый Берлик Машбекович. Меня зовут Надира Бешлиева. Убедительно прошу вас вмешаться и помочь мне с квотой на операцию за рубежом. С письменным заявлением обращалась к вам с более подробной информацией. Благодарю. Надеюсь, я вашу проблему знаю, в курсе. Ваше обращение. Я дал поручение вашему областному управлению. Ой. Ага. Надира, я вашу проблему знаю. Я от вас получил ваше обращение. Давно поручение областному управлению здравоохранения. Они с вами свяжутся. Что вам надо сделать? Мне говорят, что вы отказываетесь лечиться в Алмате. Надо для того, чтобы получить квоту для лечения за рубежом, сначала надо получить лечение у нас в Казахстане. Поэтому надо будет, я не знаю, там сколько дней надо, 15 дней, сколько-то пролечиться в соответствующих лечебных учреждениях города Алматы. Если там результата не будет, на основании этого мы будем ходатайствовать Министерству здравоохранения, чтобы вам дали квоту для лечения за рубежом. Так как лечебные учреждения не в силах лечить вашу болезнь. А так мы сейчас не можем, нам говорят, давайте сначала, говорит, пусть это самое Надира пролечится лечебное учреждение Казахстана, а потом уже вообще по положению в зарубеж отправляются те больные, которых не могут лечить в Казахстане. Всех больных отправить за рубежом, это же невозможно же. А так-то мы вам поможем. Я вас прошу, вот управление здравоохранения слышит, он с вами свяжется,
вы еще раз с ним переговорите. И я думаю, что для вашего здоровья надо согласиться надо, чтобы вы бесплатно пролечились в городе Алматы, а потом уже, если, еще раз повторяю, если результатов не будет, мы будем ходатайствовать, работать с Министерством здравоохранения для того, чтобы вам выделили квоту для лечения за рубежом. Тұрғындардан келіп жатқан сауалдар өте көп. Қадірлі көрермен, қазір бақылап отырмын мына YouTube, Facebook әлеуметтік желілер сұрақ өте көп. Жергілікті әкімдіктер байқап отырмын, әр ауданнан барынша жауап беріп жатыр. Егер қанағаттанбасаңыздар, экранда көрсетілген Жамбыл Гов, яғни ресми сайтқа хат қалдырсаңыздар болады. Facebook желісінен Эльвира Ералықызы Қордайдан сауал жолдапты. Сәлеметсіз бе, Мәшбекұлы? Гвардейский қалашығында халық көп тұрады дейді. Жұмыс істейтін, жұмыс істеп жүрген адамға жағдай жасалса, ең басты үй мәселесі. Жаңа үйлер салын жатыр, сол үйлерді дәргерлер мен мұғалім қызметкерлеріне берсе, әкімшілік қарауына да үй өтсе, маман бар үй жоқ, сол себеп көп қиналып қалаға кетіп жатыр. Ал гарнизон жабық дейді, бірақ бұл үйлерде жұмыс істемейтін, мүлдем гарнизонға қатысы жоқтар тұрып жатыр, заңсыз тұрып жатыр. Осы мәселені нақты шешіп берсеңіздер дейді. Эльвира, сіздің гвардейскіге байланысты сұрағыңызға. Енді гвардейскіге қандай жағдай жасалып атқанын сіздер білесіздер. Біріншіден біз гвардейскіге газ апардық. Екіншіден сол мынау қорғаныс министрінің көмегімен көптеген жерде үйлер салынып жатыр, завод салынып жатыр. Бағана өзім сөйлеген сөзімді айттым. Бұл жерде жаңағынау спорт нысанын да саламыз. Ал енді сол жерден сіздерге үй беру жөнінен. Шынымен ол енді жабық қалашық болып есептелінеді. Үйлер негізінен сол мынау әскер саласындағы жұмыс істейтін кісілерге беріледі. Но бірақ сіздер мұғалім болғаннан кейін, дәрігер болғаннан кейін, сол әскер адамдардың балаларын оқытып, оларды емдейтін болғаннан кейін, біз енді анау қорғаныс министрлігіменен сөйлесеміз, шоб сіздерге көмектесу үшін. Ал енді жаңағы анау басқа жақта жұмыс істейтін, немесе бос тұрған пәтерлер бар дегеніңізді мен енді жазып алдым. Оны сол жаңағы сол жерде гарнизонның басшыларымен бірге біз оны зерттейміз. Мен енді ол гвардейскіде жиі боламын. Келесі барған кезде сол жердің ауданның әкіміне, одан кейін гарнизонның басшысына тапсырма береміз и бірге оның барлығын зерттеп, тиісті шара қолданатын боламыз. Келесі сұрақ OKS75 дейді, Instagram аккаунтынан келіп тұр. Қалай ыңғайлы? Қорытындылаймыз ба онда? Иә, бір сұрақ қойып жүрейін енді. Мынау сұрақтар өте көп, соның бір қатарына ұрлық қарлыққа қатысты. Мал ұрлығы, пәтер тонау, телефон ұрлығы. Бұл жерде тұрғындардың шағымданатын дәл осы үш ұрлық түрінің ізі ашылуы қиын дейді. Енді бұл жерде жалпы ұрлық осы мынау былтырғы 2020 жылы 19 жылмен салыстырғанда азайған. Но бірақ жаңа сіздер айтқандай, пәтер ұрлығы да, мал ұрлығы да бар, ол тыйылмай тұр. Бұны азайтудың жолы енді әрине, анау полиция департаменті оменен жұмыс істеп жатыр, бірақ енді барлық үйге, барлық жайылымға енді полицияның қызметкерлерін қоя алмайсың ғой. Бұл жерде енді сол жердегі тұрғындар менен полицияның қызметкерлері бірге жұмыс жасау керек. Ауылдар болатын болса баяғыда болатын еді, қазір сол азайып кетті. Ана ауылдың жігіттері шығып сарбаздар деген болатын бұрын, атқа мініп жүретін. Ал енді мынау үйлерде астында мынау нелер отыру керек, консьерж деген болатын еді ғой бұрын, солар қарайтын барлығын. Сол кезде ондайлар болмайды. И одан кейін ең негізгі айтатын, ол әсіресе ауылдарда, ол ұры даладан алыстан келмейді, осы ауылдың ұрысы ғой, оны біледі ауылдағылар. И одан кейінгі тағы бір несі, мынау мал ұрлығына байланысты. Бізде енді бұрын баяғыдан келетін әдет бар, малын бүгін апарып жібереді, болды, сосын қарамайды. О, бір айдан кейін барып қарайды, сосын мүмкін айтады, мынандай малым жоқ, мынандай малым жоқ деп. Ол мал жүргенін оны қарау керек қой. И одан кейін баяғыда білмеймін қазір неге азайып кеткен, баяғыда сол әрбір ауылды бақташылар шығатын еді, қойды бағатын, сиырды бағатын, басқа деген. Қазір оның бәрі азайып кетті. Бұның көбісі сол тұрғындардың өзіне де байланысты. Әрине жергілікті билік оны енді бүгін ұйымдастыру керек шығар, бірақ тұрғындар өздерінің керекті шаруаларын жасау керек. Бердібашұлы, соңғы сұрақ болсын, ұлттық енді рухани тұрғысына керек деп ойлаймын. Арман Маратұлы былай дейді, Тараз қаласындағы көп шағын аудандардың не жөнді аты жоқ дейді. Тайвань,
Талчок, Тонкуруш, Залиний аудандарында жаңа қазақша атаулар беру қажет сияқты. Соған ықпал етсеңіз дейді. Ну енді бағана мен ана атаулар жөнінде де қарындас сұрақ қойғанда айттым ғой. Оны бәрін қараймыз. Но бірақ менің ойымша ресми түрде Тайван деген ат жоқ қой. Ол халықтан айтып кеткен ат деген. Ауыз екі. Сен ауыз мен не? Оны енді біз айтамаймыз ғой енді. Сендер мына бұдан былай не Тайван деп айтпаңдар деп. Сондықтан оны енді халықтардың өздері шешу керек. Ал енді жалпы енді ол басқаны ат беру, онымен біз жаңа айбаған айттым, айлансып отырмыз, айлансамыз да. Әрине, негізінен енді өзіміздің елге қызмет еткен азаматтардың, азаматшалардың, одан олардың тарихи аттары берілу керек. Мінекей, сағат 11-де бастадық, 2 сағатқа жоқ эфир кезінде сан сауалға жауап берілді деп ойлаймыз. Әлбетте, әлде келіп түсіп жатқан сұрақтар өте көп, қадірлі көрермен, жерлестер, оның маңызды дегендеріне алдағы уақытта баспасөз беттерінде жауап беріледі, ескерусіз қалмайды деп ойламаңыздар. Ендеше, беріңізші өзіңіз рахмет айтамыз, түйіндесеңіз. Құрметті жерлестер, уважаемые земляки, я хочу еще раз поблагодарить всех за ту поддержку, которую вы оказали за прошедший год. Конечно, он был очень тяжелым, но, несмотря на это, благодаря общих наших усилий, наших взаимопонимания, взаимоуважения и той стабильности, которую мы с вами создали, мы, несмотря на всю пандемию, на экономический кризис, как вы сами сейчас слышали, добились неплохих результатов. Теперь наша самая главная задача – эту надо продолжить. Все это зависит от нас. Поэтому я еще раз приглашаю всех своих земляков на совместную работу. Что касается поддержки со стороны государства, вот это все то, что сейчас я отвечал, это все благодаря государственной поддержке. Благодаря поддержке Ельбасы и президента, если это, и, конечно, правительства. Если бы со стороны руководителей страны не было бы поддержки, таких бы результатов не было бы. Конечно, этот год тоже будет очень сложным годом. Пандемия продолжается, но, опять же, пандемия зависит от каждого из нас. Если мы все будем соблюдать все санитарные требования, то мы тогда быстрее преодолеем эту пандемию. Я хочу поблагодарить всех тех, кто принимал участие в отчете за те вопросы, за те пожелания, на те вопросы, которые я не успел ответить, мы в письменном виде через средства массовой информации ответим. Қадырлы жерлестер, тағы да облыс басшылығының атынан сіздерге былтырғы жылы қиыншылыққа, індетке қарамастан қолдағандарыңыз үшін, көмектеріңіз үшін үлкен рахмет айтам. Осы айтылған жұмыстар, шаралар, жетістіктер ең бірінші осы сіздердің арқаларыңыз. Енді бағана айтып кеттім, елімізде бірлік, ынтымақ, тұрақтылық, достық болмаса, әрине бұның бәрі болмайды. Мемлекет басшыларының да біздің алдымызға қойып отқан ең негізгі талабы, міндеті сол. Сондықтан біз былтырғы жасаған жұмыстарымызды биыл ары қарай жалғастыруымыз керек. Біз жылдың басында айтып келатырмыз, біздің ең негізгі міндетіміз осы қарқынды ары қарай жалғастыруымыз керек. Біздің өңіріміздің дамуы ең бірінші мынау өндіріске, ауыл шаруашылығына, кәсіпкерлікке байланысты. Біздің енді мүмкіндігіміз, потенциалымыз жеткілікті. Тек қана оларды біз дер кезінде пайдалануымыз керек. Мемлекеттің қолдауын, мемлекеттік бағдарламалардың мүмкіндігін де дер кезінде пайдалансақ, онда ойлаймын, жағдайымыз былтырғыдан жаман болмайтын шығар деп. Мына міндетке байланысты бағана енді көп айтылды. Менің сіздерден тағы да сұрайтыным, санитарлық талаптарды сақтасақ, бір-біріміздің денсаулығымызды, өмірімізді ойласақ, онда бұл індеттен де тезірек шығатынымыз. Соңғы айтатын бағана қысқаша ғана айттым, биылғы жыл біздің Қазақстан үшін ерекше жыл, ол тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы. Осы бүгінгі күнге дейін жеткен біздің жетістіктеріміз сол тәуелсіздің арқасында. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы әрдайым айтады, біз тәуелсіздікті көзіміздің қарашығындай сақтауымыз керек деп. Бұл тәуелсіздік ең бірінші біздер үшін керек. Осы мемлекеттің тұрақты тұрғындары біздерміз. Мемлекеттің аты да біздің ұлтымызбен аталады. Сондықтан
құрметті әулеталықтар, біздің сіздерден сұрайтынымыз осы 30 жылдыққа әрқайсымыз өзіміздің үлесімізді қосуымыз керек. Әсіресе осы тәуелсіздікке үлкен еңбек еткен біздің ардагер ағаларымыз бар, апаларымыз бар, әріптестеріміз бар. Солардың еңбектерін насихаттап, түсіндіріп айтуымыз керек. Әсіресе мынау жас ұрпаққа енді жасырмауымыз керек, шынын айтуымыз керек. Бәрі әрине біздің өте ақылды, белсенді жастарымыз да бар. Бірақ енді өкінішке қарай арасында жалқаулар да, басқа бағытқа кетіп баратқан жастар да бар. Біз ата, әке, әже, шеше ретінде олардың алдында борыштымыз. Оларға жақсы білім, тәрбие беру жөнінен. Сондықтан мынандай аумалы төкпілі заманда біз сол өзіміздің ұрпағымыздың алдындағы борыштарымызды ұмытпауымыз керек. Мына бүгінгі кездесуге қатысып сұрақ қойғандарыңыз үшін, жақсы айтқан тілектеріңіз үшін тағы да үлкен рахмет. Біздің енді биліктің негізгі міндеті мүмкіндігінше, шамамыз келгенше осы мына елдегі тыныштықтың болуына, бірліктің болуына, халықтың жағдайының жақсаруына жұмыс жасау. Барлықтарыңызға тағы да үлкен рахмет. Жақсылықта, амашылықта, сәттілікте кездесейік. Рахмет.